хадис сөзінің өзін ә, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи бір хадисінде фит деп қолданған имам абу ханифаның ережесі бойынша фәтуасы бойынша адамның намазды өз еркімен аяқтауы парыз дейді соны мемлекеттің құлдырауымен ғылым да құлдырайды кітаптар қандай кітаптар а бірақ мынандай бір топтар болады саудагерлердің өздерінің арасында белгілі бір сөздерді белгілі бір амал әрекеттерді әдет ғұрып ретінде қалыптастырып алуы мәджәллә дейді мәжәллә мына фиқтың заң болып шығуы нормативтік акт мысалы құқықтық акт болып шыққан ең алғаш болып шыққан кезеңі бар хижри он үшінші ғасыр осы уақытқа дейінгі кезеңді ғалымдарымыз ә, фиқ ілімінің құлдырау кезеңі деп сипаттайды енді бұл әдіснамаларды имам шафии немесе имам абу ханифа өзі шығарған жоқ бисмилля альхамдулилла ассаламу алейкум уаахмауллаи уа баракату құрметті михраб kз арнасының көзқарақты көрермендері абай атамыз өзінің өлеңдерінің бірінде ғалым болмай немене балалықты қисаңыз болмасаң да ұқсап бақ бір ғалымды көрсеңіз дегендей біз де өзіміздің бір ғалымды көрсеңіз атты айдарымыздың үшінші сериясын бастаймыз бұл жобамыздан мақсат классикалық дінімізді насихаттап еліміздегі діни ұстаздарымызды қалың жамағатқа таныстыру және де сонымен қатар ғылыми ізденістердің жаңа бағытын қалыптастыру сонымен бүгін бізде қонақта нұрмүбарак университетінің оқытушысы фих ілімінің маманы ерғали алпысбаев ұстазымыз келіп отыр қош келдіңіз ұстаз ассалаумағалейкума уаалейкум ассалам рахматуллахи уа қош көрдік ұстаз енді бүгін біз сізбен өзіңізбен ә, фих әлеміне саяхаттайтын боламыз ә, шымшық сойса да қасапшы сойсын дегендей бүгінгі тақырып бізде фиққа қатысты болғаннан кейін өзіңізді шақырып отырық енді бұл ә, уақытымызды енді сіздің уақытыңыз әлбетте Ә, шектеулі білеміз сол алтындай уақытыңызды бөліп келгеніңізге сізге алла разы болсын осы сәтті тиімді пайдалана отырып бірден сұрақтарға кірсетін болсақ ұстаз фиқ сөзінің мағынасына тоқталып кетсеңіз жалпы фиқ сөзінің ұғымын ашықтап анықтап баяндап берсеңіз осы сәтті пайдалана отырып Мен де өздеріңізге алғыс айтқым келеді алла разы болсын мына қызметтеріңізге алла тағала берекесін берсін ал mm -hmm. енді фиқ сөзінің мағынасына тоқталатын болсақ фиқ сөзі түсіну білу деген мағынаны білдіреді жалпы сөйлеуші кісінің сөзінен ә, нені мақсат еткен деген, сөйлеушінің сөзінің мақсатын ұғуды фиқ деп атайды яғни mm -hmm. yani, тілдік мағынасы түсіну білу деген мағынаға келеді ал оның терминдік мағынасына тоқталатын болсақ ғалымдарымыз осы фиқ сөзінің терминдік мағынасын зерттеген ғалымдар алғашқы уақытта яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уақытында заманында сахабалардың уақытында және табии уақытында фиқтың терминдік мағынасы әлі анықтала қоймаған уақыт дейді ол уақыттарда фиқ деп жалпы шариғи ілімдердің барлығына айтылатын болған екен hmm. мысалы құран кәрімнің ішіндегі аяттар және пайғамбарымыз саллаллаху али хадисіндегі сүннетіндегі ө, одан шығарылған үкімдер жалпы былай жіктеп қарайтын болсақ олардың ішінде ақида сенімге қатысты үкімдер болған сонымен қатар ақылақ, мінез құлыққа көркем мінез құлыққа қатысты қи үкімдер болған сонымен қатар фиқ яғни yani, жеке адамның тұрмыс тіршілігіне іс әрекетіне қоғамдық қатынасты реттейтін ә, біз білетін ә, фиқи үкімдер де соның ішінде қамтылған еді міне осылардың барлығына жалпы шариғи ілімдердің барлығын білуді түсінуді ол ақида болсын ол ақлаққа қатысты үкімдер болсын ол фиқа қатысты үкімдер болсын барлығын ә, фиқ деп жалпы атайтын болған екен бұны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистерінен де көруге болады сонымен қатар құранда қолданылған фиқ сөздерінен де байқауға болады себебі құран кәрімде жиырма жерде фиқ сөзі түсіну деген мағынаға келеді екен түсіну ұғыну білу деген мағынаға келеді сонымен қатар пайғамбарымыз салаллаху алейх саламның хадистерінде де фиқ сөзі түсіну ұғыну деген мағыналаға қолданылған ә, мысалы хадис сөзінің өзін ә, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи бір хадисінде фиқ деп қолданған менің сөзімді естіп басқа кісілерге жеткізген кісінің алла тағала жүзін нұрландырсын дейді мына осы хадистің қанша фиқты ә, тасып жүрген яғни фиқты ә, меңгеріп фиқты сөз ә, жаттап соны көтеріп жүрген қаншама кісі бар лейса би бірақ шын мәнінде фақи емес дейді. осы осы хадистің анықтамасында Рубба хамили фиқин деген сөзді осы да деген сөзді ғалымдарымыз хадис деп айтады қанша хадис білетін адам бар лейса би шын мәнінде ол хадистің ә, түпкі мағынасын білмейді mm -hmm. делінген Фиқхин, илә мән хуа, афқау минху. өзінен хадисті жақсы түсінетін кісіге қаншама жеткізіп беретін хадисті білетін адамдар бар делінген осы хадистің өзінде де ұғатынымыз ғалымдарымыздың бізге осы мәселені түсініп берген сөздерін ұғатынымыз пайғамбарымыздың кезінің өзінде де фиқ сөзі хадиске қолданылған және одан кейінгі уақыттарда да жалпы шариғаттың ілімдеріне фиқ деген сөз қолданылған және құранды жақсы білетін хадисті жақсы білетін яғни құранды жақсы білетін дегенде хадисті жақсы білетін дегенде соның ішіндегі үкімдерді қандай үкімдер шығарылады Қайсымен амал етіледі осы мәселелерді жақсы білетін кісіні де фақи фұқаһа деген яғни ол ақида қатысты болсын мейлі фиқа қатысты болсын бұларды білген кісіні фақи деп атаған екен ал кейінірек келе имам абу ханифаның заманына келген кезде Фиқ сөзіне ең алғашқы болып анықтама берген кісі имам абу ханифа екен ол mm -hmm. кісі фиқ сөзін былай деп түсіндірген фиқ дегеніміз ол адамның өзінің пайдасына болатын нәрселерді және өзіне зиян болатын нәрселерді білуі деп тікелей аударсақ осындай мағына келеді бірақ ғалымдар имам абу ханифаның бұл сөзін мынандай мағына бергендер де бар адамның өзінің құқықтары мен міндеттерін білуі шариғаттың алдындағы міндеттері мен құқықтарын білуі деп анықтама берген түсіндірген ғалымдар бар енді имам абу ханифа өзі амалән деген сөзді қоспаған бірақ кейін ең алғаш болып солған имам ғазалидің қосқандығын айтады амал деп амал тұрғысынан адамның өзінің құқықтары мен міндеттері міндеттерін білу деп ал имам абу ханифаның Ә, бұл анықтаманы берудегі мақсаты жалпы шариғаттың бүткіл ілімдеріне қатысты ақидалық тұрғысынан болсын ақылақ тұрғысынан Ақыла, қатысты, қатысты, қатысты болсын иә барлығын қамтып тұр ә, және кейбір ғалымдар имам абу ханифаның бұл анықтамасын адамның өзіне халал болған нәрселерді және өзіне харам болған нәрселерді білуі деп те түсіндірген ә, егер бұл анықтаманы осы мағынада түсінетін болсақ онда фиқтың өзін ә, фиқ сөзінің өзін терминдік тұрғыдан ә, түсіндіріп тұр деп айта аламыз имам абу ханифаны өйткені халал харам нәрсе ол фиқтің зерттейтін тақырыбы болып табылады ал енді қазіргі уақытта біз қолданып жүрген ә, мағына фиқтың қазіргі уақыттағы қолданыстағы терминдік мағынасы оны ең алғашқы болып ә, енгізген имам шафии деп атайды имам шафии хижри екі жүз төртінші жылы қайтыс болған бірақ ол кісінің бұл анықтамасын әмиди деген әл әмиди деген усл ғалымы имам абуи имам шафииға телит. яғни бұл анықтаманы ең бірінші айтқан кісі имам шафии деп атайды ол қандай анықтама ол الفقه هو العلم بالأحكام الشرعية العملية من أدلتها التفصيلية دي بيطلق. يعني في اختي إمام شافعي أيدن بيرغن شا علم بالأحكام الشرعية أكم ديرن بلو قان العملية أما أكم بلو خلي بلو من أدلتها التفصيلية جيكي دار دليل دردن شغرب بلو қазіргі уақытта усы кітаптарында тура осы мағынаны қолданады бірақ әл мустанбата әл мүктасаба деген сөздерді қосады де қосады лм немесе әл мктба енді бұл анықтама мен имам абу ханифаның анықтамасының арасында қандай айырмашылық бар дейтін болсақ имам шафии бұл уақыт бұл анықтаманы берген кезде тек қана фиты жеке дара бір сала ретінде ақидадан бөлек ахлақтан ақи, ә, бөлекке бір сала ретінде бұған анықтама беріп отыр яғни hmm. yani, фиқ дегеніміз ол амалдық шариғаттың амалдық үкімдерін ә, жеке дара дәлелдерден білу деп анықтама береді бұл анықтаманы әрқайсысын әр сөзін жеке жеке алып қарайтын болсақ асында терең мағыналар жатыр р амалдық дегеніміз не hmm. негізінде анықтама деген нәрсе ол жәми және мәни болу керек жәми дегеніміз фиққа қатысты барлық саланы қамту керек и yeah. яғни yani, фиқтың анықтамасы деген кезде фиққа кіретін нәрсе бұл анықтаманың тысында қалып кетпеу керек сол сияқты анықтама мәни болу керек яғни yani, фиққа кірмейтін қатысы жоқ нәрсе бұл анықтаманың ішінде аясына кіріп кетпеу керек сол себептен де ахлаққа қатысты және ақидаға қатысты үкімдерді фиқтың ішіне кіргізбес үшін олардың ә, тек қана фиққа қана қатысты мәселелерге ә, анықтама берілуі үшін амалия деген сөзді осы анықтамада қосқан ал жеке дара дәлелдерден шығарылған үкімдерді деп жатырмыз бұл жеке дара дәлелдер деген дәлелдер өзі екі түрге бөлінеді біріншісі куллия сосын джүзия деп аталады немесе ижмали дәлелдер және тафсири дәлелдер болып екіге бөлінеді ижмали дәлел дегеніміз мысалы намаз оқудың дәлелін не деген кезде құран деп айтатын болсақ сүннет деп айтатын болсақ ол ижмали дәлел болады ал егер құран кәрімдегі сала деген мысалы аяттың өзін меңзеп айтатын болса онда ол жеке бір дара дәлел болып табылады осындай құран кәрімдегі жеке аяттардан әр мәселеге қатысты аяттарды зерттеп әр мәселеге қатысты хадистерді зерттеп солардың ішінен амалға қатысты үкімдерді шығаруды және сол шығарылған үкімді білуді фиқ деп атайды жалпы фиқтың өзі екі саласы бар оларға да тоқталып өте кетейік біріншісі усл фи екіншісі фурул фиқ hmm. дегеніміз бұл фиқтың біз білетін қазіргі уақыттағы фиқтың дәлелдерін зерттейді қайнар көздерін зерттейді негіздерін зерттейді усул деген сөздің мағынасы негіз дегенді де білдіреді фиқтың негіздері қайнар көздері және сол қайнар көздерден фиқтың дәлелдерінен үкімдерді қалай шығару керек соның ережелерін қағидаларын зерттейтін және сол қағидалар жүйесін қалыптастыратын ілімді усул фиқ деп атайды ал фруал фиқ болатын болса усул фиқтан яғни yani усул фиқ енгізген немесе усул фиқта айтылған ә, фиқтың дәлелдерін соған қарай отырып және усул фиқ ілімінің қалыптастырған немесе солар жүйелеген ережелерді қағидаларды қолдана отырып қолдана отырып жеке дара дәлелдерден мысалы құраннан сүннеттен үкім шығаруды фиқ деп атайды осымен айналысатын осы ө, құраннан немесе хадистен үкім шығара алатын ғалымды сондай мәртебеге жеткен ғалымды фақих деп атайды алла разы болсын ұстаз баршамыздан енді жаңа ұстаз осы фиқ сөзінің анықтамасын түсіндіру барысында шариғи үкімдер деп қалдыңыз осы шариғи үкімдерге тоқталып кетсеңіз да қанша үкім бар қандай не деген секілді жақсы алдымен үкім дегеніміз не үкімді ғалымдарымыз былай деп түсіндіредідеп атайды енді бұл анықтаманы түсіндіріп кететін болсақ үкім дегеніміз әсару хит алла тағаланың үндеуінің нәтижесі дейді қандай үндеуі әл мутали мукәллафтардың яғни ақыл есі дұрыс балиғат жасына толған адамдардың іс әрекеттеріне қатысты алла тағаланың үндеуі мысалы намаз оқы харам ә, ә, зинаға жолама зекет бер бұлардың барлығы мукәлләфтардың ақыл есі дұрыс балиғат толған кісілердің іс әрекеттеріне қатысты алланың үндеулері міне осы үндеулердің нәтижесі енді алла тағаланың үндеуі үш түрде көрініс табады екен Аля әлә сб міндеттеу түрінде көрініс табады әуит немесе еркіндік беру ә, тұрғысында көрініс табады үшіншісі әулуад яғни қою қою дегеніміз не бұларға әрқайсысына жеке жеке түсіндіріп өтетін болсақ біріншісі алла тағаланың міндеттеу түрінде көрініс табатын үндеуі мысалы құран кәрімдегі жаңа ғана айтып өттік ақимусала сала, әту зәкә намаз оқыңдар және зекет беріңдер деген және басқа да алла тағаланың бір нәрсені істеуді міндеттеп тұрған үндеуі бұл яғни міндетті тұрында, түріндегі не болып табылады үнде болып табылады сонымен қатар зинаға жақындамаңдар деген алла тағаланың тыйым салуы да бұл да міндеттеу өйткені бір нәрседен бізді тыйылуды міндеттеп тұр алла тағала ал екіншісі әлә сәб ти еркіндік беру алла тағала құран кәрімде мынандай аяттар бар мына аятта бізге жұма намазынан кейін жұма намазынан кейін жер бетінде тарқап өзіміздің жеке кәсіптерімізбен жұмыстарымызбен шолдан алатындығымызды осы мәселеде еркін екендігімізді білдіреді намаз оқып болғаннан кейін жұма намаз оқып болғаннан кейін жер бетінде тарқаңдар алланың рызығын талап етіңдер дейді бұл жерде еркіндік бар адамға жұма намазынан кейін қайда барса да немен айналысса да яғни шариғаттан рұқсат берген аясында өзінің қалаған жұмыстарын істей алады сол сияқты фастаду ихрамда жүрген кісілер ихрамда жүрген кісілерге тыйым салынатын амалдардың бірі сол аймақта аң аулау аң аулау негізінде алла тағала рұқсат берген амал бірақ ихрам кезінде ол болмайды ихрамнан шыққаннан кейін фасаду қаласаңдар аң аулаңдар яғни аң аулауға алла тағала еркіндік беріп жатыр бұл да алла тағаланың үндеуі бірақ еркіндік беру түрінде көрініс тапқан ал енді уадаққа келетін болсақ әл уадақ деген сөз қою деген мағынаны білдіреді яғни бір нәрсені бір нәрсеге себеп етіп қою бір нәрсені бір нәрсеге бір жағдайды бір жағдайға шарт етіп қою немесе бір нәрсені бір жағдайға кедергі етіп қою деген мағынада және осындай түрде көрініс тапқан алланың үндеуі мысалы алла тағала құран кәрімделт күннің қозғалысына қарай намазды орында дейді пайғамбарымыз салхғ яғни yani, ғалымдарымыз осы аятқа сүйеніп айтады намаздың уақытының кіруі намаздың парыз болуының себебі дейді намаз парыз болу үшін күннің Ә, жылжуы белгілі бір нүктеге дейін жылжуы ол намаздың парыз болуының себебі болып табылады мысалы қазір құптаның уақыты күн ұясына кіріп қызыл шапақ ғайып болғаннан кейін құптаның уақыты кіреді Құптаның уақыты кіруі құптан намаздың парыз болуының себебі болып табылады демек алла тағала осы уақытты құптан үшін құптанның парыз болуы үшін себеп етіп қойып отыр сонымен қатар мысалы шарт құран кәрімде алла тағала намаз оқуды қаласаңдар беттеріңді жуыңдар қолдарыңды шынтақтарымен қосып жуыңдар бастарыңа мәсік тартыңдар аяқтарыңды тобықтарымен қосып жуыңдар деп бұйырады бұл аят бұл аят намаз ә, дәреттің парыз екендігін білдіреді және уа қумтул егер намазға тұратын болсаңдар онда мына дәреттің парыздарын орындаңдар деп отыр демек намаз дұрыс болу үшін дәрет шарт екен дәретті намазға шарт етіп қойып жатыр сонымен қатар мәни деген бар кедергі болу бір нәрсені бір нәрсеге кедергі етіп қояды оған мынандай мысал келтіруге болады бір адамның ә, нисап мөлшерінде ақшасы бар дүниесі бар ол адамға бір жыл өтті зекет беру парыз болды бірақ ол адамның тағы да басқа біреуге қарызы бар қарызы бар сол қарызын беретін болса нисап мөлшері азайып қалады біреудің нисап мөлшерінде ақшасы бар кісінің басқа біреуге қарызының болуы және сол қарызды төлеу нисап мөлшерін азайтатын болса онда бұл зекет беру парыз болудың несі кедергісі яғни мәни болып табылады екен міне осындай міндеттеу және еркіндік беру және уада тұрында себеп шарт етіп кедергі етіп қою түрінде көрініс тапқан алла тағаланың үндеуінің нәтижесін үкім деп атайды екен бұл нәтиженің бірнеше түрі бар кейбір үндеулер міндеттеу түріндегі үндеудің нәтижесі парыз болуы мүмкін харам болуы мүмкін уәжіп болуы мүмкін сүннет болуы мүмкін макрұһ болуы мүмкін өйткені бұлардың барлығында кейбіреуінде қатты түрде міндеттеу болатын болса кейбіреулерінде жай түрде міндетті болып табылады ал еркіндік беру түрінде көрініс тапқан үндеудің нәтижесі ол мубах нәрселер мубах нәрселер ал жанағы бір затты бір затқа себеп етіп шарт етіп және кедергі етіп бекіткен сондай түрде көрініс тапқан үндеудің нәтижесі олар себеп деп аталады шарт деп аталады мәне деп аталады мысалы сол түрінде көрініс табатын сахих батыл фасид деген мысалы рухса азима мысалы осылардың барлығы неге жатады бұлардың барлығы сол үкімнің нәтижесі болып табылады екен үндеудің нәтижесі түсінікті алла разы болсын ұстаз өте керемет жауап болды енді бұл әр саланың ұстаз білесіз шығу тарихы бар тегі бар сосын мысалы бұл фиқ ғылымы мысалы ғылым ретінде қай кезде бастап қалыптасты қай уақыттан бастап қалыптасты осының фиқтың шығу тарихын айтып берсеңіз пайғамбарымыз салаху кезінде басталды ма сахабалардың немесе одан бері басталды ма фиқ ілімінің тарихына тоқталған кезде бұның басталуы сонау пайғамбарымыз саллаллахуйхи ам уақытытан басталады өйткені пайғамбарымыз салалаху заманы ол ә, фиқ ілімінің шығу тарихы болып табылады hmm. пайғамбарымыз саах мның уақытынан басталады яғни хижреттен 12 жыл бұрыннан басталады қай, қай, қай уақытта пайғамбарлық келді яғни ол хижреттен 12 жыл бұрын пайғамбарлық келді яғни құран түскен уақыт сол уақыттан басталады және ә, хижреттің 11 бірінші жылына дейін жалғасады бұл пайғамбар дәуірі пайғамбар дәуірі өзі екі кезеңнен тұрады мекке кезеңі және мәдина кезеңі болып табылады бұл кезеңде тек фиққа қатысты үкімдер емес сонымен ақидаға қатысты және ақылаққа қатысты фиққа қатысты үкімдердің барлығы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассаламға уақи ретінде түсіп отты мекке кезеңінде фиққа қатысты үкімдер өте аз болды өйткені ол уақытта адамдарға сенімдерін дұрыстау дұрыс сенімді үйрету және жақсы мінез қал, құлық қалыптастыру мақсатында көбірек ақылаққа қатысты және көбірек ақида қатысты үкімдер түсті ал фиққа қатысты ғибадат құлшылықтар және қоғамдық қатынастар реттейтін үкімдер өте сирек аз түсті ал мекке мәдина кезеңіне хижреттен кейінгі мәдина кезеңінде болса ол кезде көбірек ахлаққа қатысты және ақидаға қатысты үкімдермен қатар көбірек мынау қоғамдық қатынастарды реттейтін үкімдер сонымен қатар ғибадатқа қатысты үкімдер көбірек түсті жалпы айтқан кезде фиқа қатысты үкімдер мәдина уақытысында кезеңінде көбірек келді одан кейін сахабалардың кезеңі басталады пайғамбарымыз салам дүниеден өткеннен кейін хижреттің 11 бірінші пайғамбарым пайғамбарымыз сала дүниеден өтеді одан кейін халифалар кезеңі басталады бұл уақытта сахабалар ғалым сахабалар пайғамбарымыз саллхи қасында жүріп үкім шығарудың әдіс тәсілдерін меңгереді осы салада үкім шығару саласында олар тәжірибе жинайды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи және шариғаттың мақсатын шариғаттың рухын жақсы меңгереді сондықтан да олар пайғам ә, сахабалардың дәуірінде фиқи мәселелерге құранға қарап пайғамбарымыздың сүннетіне қарап одан табылмаса ә, сахабалардың барлығын басын жинап яғни ғалым сахабалардың басын жинап бұл әсіресе Абу бәкір және хазет ә, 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 омардың кезеңінде болған мәселе сол уақытта ғалым сахабалардың басын жинап ә, туындаған сұрақтарға фиқи сұрақтарға жауап тауып отқан. одан кейін табиғин кезең келеді сахаба дәуірінен да кейін енді сахаба дәуірі алғашқы төрт халифадан тұрады әділетті төрт халифадан хазіреті абу бәкір және хазіреті омардың кезінде ғалым сахабалардың көбісі мәдинада қалады хазреті осман радияллау анху халифа болғаннан кейін ол кісі сахабалардың басқа аймақтарға қоныстануына рұқсат береді мәдинадан сахабалар ғалым сахабалар көшіп басқа жерлерге орнығады және ол жерде ә, шариғаттың үкімдерін сол ә, өздері орналасқан елдің халықтарына мұсылмандарына ұстаз болып шариғаттың ілімдерін үйретеді және туындаған сұрақтар келетін болса соған жауап беріп жатды одан кейін тәбиғин кезеңі басталады тәбиғин кезеңі басталады енді бұл жерде бұл кезеңдерде шариға ә, фиқ бір ілім болып қалыптасқан жоқ еді болып жүйеленіп кешенді түрде қалыптасқан жоқ бұл уақыттарда бұл уақыттарда егер фиқи бір сұрақтар келетін болса оларға пайғамбарымыз саллаллаху аейхи мирас болып қалған әдіс тәсілдер бойынша жауаптар беріліп жатты және фиқи мәселелер жинақталған жоқ ілім алғаш мынау тарих сахнасына шығуы бұл әтпау табиин кезеңіне тура келеді себебі табииннің уақытысында да сахабалардың уақытысында қалған әдіс солай жалғасады бірақ табииннің уақытысында сахабаның сахабалардың кезеңіне қарағанда ихтилафтар көп болады себебі ол уақытта әхлул хадис және әхлу рой деген мектеп қалыптасады да, табиғиндардың кезеңінде бұл мектептің шығу негізінде сахабалардың кезеңінен басталып табииндардың кезеңінде күшейе түседі екі мектеп арасында фиқи мәселелерге қатысты көптеген ихтилафты мәселелер туындайды әта табиин кезеңіне келген кезде бұл 2 екінші ғасырдың басы мен 4 төртінші ғасырдың ортасына дейінгі кезең бұл кезеңді жалпы фиқ ілімінің дамыған кезеңі деп айтады дамыған кезең шарықтау кезеңі дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассаламның кезеңі мен сахабалардың кезеңін фиқ ілімінің ә, шығу кезеңі дейді табиин кезеңін әхлу хадис әхлі рай мектептері қалптаса бастаған қалыптасқан уақытты фиқтың қалыптасу кезеңі деп атайды ал ата табиин және муштаһид имамдардың шыққан уақыты Ә, содан хижри екінші ғасырдың басынан бастап төртінші ғасырдың ортасына дейінгі уақытты фиқтың фиқ ілімінің шарықтау кезеңі дейді себебі бұл уақытта хадистер жинақталады сонымен бірге фиқ ілімі де жинақталады өйткені хадистердің ішінде пайғамбарымыз саллаллаху алей асалам сөздерімен бірге сахабалардың фәтуалары да бар еді ол уақытта кейін хадистер жинақталғаннан кейін солардың ішінен сұрыпталып және ғалымдардың мұштахид ғалымдардың өздерінің берген фәтуалы олар да бөлек жинақталып және мұжтахид имамдардың шәкірттері мұжтахид имамдардың шығарған фәтуаларын кітап қып, жазып мін осы уақытта мазһабтар қалыптасады мазхабтар имам абу ханифаның ханафи мазхабы шафии мазхабы ә, және малики мазхабы хамбали мазхабы міне осы уақыттарда қалыптасқан уақыттар ә, және бұл уақытты көптеген еңбектер жазылады негізгі фиқ еңбектер жазылады сондықтан да ә, мужтахид имамдар имам абу ханифа сияқты имам шафии сияқты имам имам малик сияқты және ахмад ибн хамбал сияқты үлкен мужтахид ғалымдар шыққандықтан ә, олардың еңбектерін бағалай отырып ә, фиқ ілімінің шарықтау кезеңі дейді ә, олардан кейін хижри ә, төртінші ғасырдың ортасына бастап хижри жетінші ғасырдың ортасына дейінгі уақытты фиқ ілімінің ә, тұрақталу кезеңі дейді тұрақталу өйткені бұл уақытта ешқандай мужтахид имам шықпайды негізі қарап отырсақ ғалымдарымыз ә, мужтахид имамдардың шыққан кезеңін фиқ ілімінің дамыған кезеңі шарықтау кезеңі деп атайды ал мужтахид имамдар шықпаған кезеңдерді одан кейінгі кезеңді тұрақталу кезеңі дейді өйткені бұл уақытта да ә, жақсы еңбектер жазылды мәзхабтардың ішінде иштихад ету жүйесі қалыптасты мәзхаб ішілік иштихад ету жүйесі қалыптасты алдын мысалы ижтихад мұтлақ түрде яғни жалпы түрде ешбір мәзхабқа шектелместен иштихад жасалынған болатын болса алдыңғы төрт имам сияқты ал кейінгі кезеңдерде мысалы төртінші ғасырдың орталарынан бастап жетінші ғасырға жетінші ғасырдың орталарына дейін тек қана мазхаб мәсғап ішінде мазхабпен шектеліп қана иштихад жасала бастады mm -hmm. сол себептен бұны тұрақталу кезең деген бірақ тұрақталу кезең болса да ең құнды еңбектер осы уақыттарда жасалған мысалы тәржих ә, амалдары тәмиз амалдары мысалы тахриж амалдарын осы уақыттарда жасалған және үлкен ә, үлкен ғалымдар шыққан бұл уақытта ал одан кейінгі ә, і хижреттің жетінші ғасырының ортасынан бастап хижреттің ә, он он үшінші ғасырына дейінгі н ә, моңғол шапқыншылығы болған уақытқа дейінгі ә, моңғол шапқыншылығы болған уақыттан бастап мәжәллә дейді мәжәллә мынау заң болып шығуы нормативтік акт мысалы ә, құқықтық акт болып шыққан ә, ең алғаш болып шыққан кезеңі бар хижри он үшінші ғасыр осы уақытқа дейінгі кезеңді ғалымдарымыз ә, фиқ ілімінің құлдырау кезеңі деп сипаттайды өйткені hmm. бұл уақыттарда тек қана ә, мәтіндер жазылды ол мәтіндердің өзі қысқас қысқа мәтіндер болған Ә, кейін ол мәтіндерді ә, шарықтау керек болды шарықта жазылды дейді ол шарықта жазылған күнде де сол мәтіндердің ішіндегі тек сөздерді түсіндірумен ә, негізгі қаймақтарын емес сөздері түсіндіруге көп уақыт көп жұмыс жасалды дейді одан кейін ә, бұл уақытта да көптеп фәтуалар жазылды дейді және ә, ислам ә, мемлекеттерінің әлсіреген уақыты ә, сон мемлекеттің құлдырауымен ә, ғылым да құлдырайды өйткені мемлекет тарапынан қолдау болмағаннан кейін ғылым да дұрыс дамымайды ал хижри 13ші ғасырға келген кезде 19 тоғызыншы ғасырда сол уақытта ә, фиқ ілімі немесе фиқ бұл бір заңдық акт нормативтік акт болып жазыла бастайды ең алғаш осман мемлекеті осман империясы азаматтық құқыққа байланысты мәселелерді сауда саттық сияқты мәселелерді заң ретінде бекітеді сонымен қатар жиырмасыншы ғасырдың бас жағында мың тоғыз жүз он жылы отбасылық құқық жазылады осы аралыққа дейінгі кезеңді жалпы фиқ ілімінің құлдырау кезеңі деп атайды бірақ әр кезеңнің өзінің ерекшеліктері бар алла разы болсын ұстаз керемет енді ұстаз енді осы мынау фиқ саласына қатысты жаңа мәселелер жинақталып қашан бір кітап болып шықты алғашқы кітаптар қандай кітаптар фиқ іліміне қатысты жазылған ең алғашқы кітап біз жаңа айтқан хижри екінші қасырдың басынан бастап сол уақыттардан бастап жазыла бастады біз жаңағы фиқтың шарықтаған дамыған кезеңі дедік қой сол уақыттарға тұспа тұс келеді алдыңғы уақыттарда фиққа қатысты кітаптар жазылған бірақ кешенді жазылған кітаптар емес ол кейбір мәселелерге ғана қатысты жазылған hmm. фихтың мысалы ә, қажылыққа қатысты зекетке ә, қатысты сияқты бір бөліміне ғана mm. арналып жазылған кешенді кітаптар жазылмаған ал кешенді түрде ә, фиқтың мәселелері ол ә, ең бірінші соған қатысты кітап жазған кісі ғалым имам мұхаммед hmm. имам мұхаммед имам абу ханифаның шәкірті имам мұхаммед кешенді түрде ең алғаш фиқ кітабын жазған кісі сол имам абу да кітабы бар әл хараж деген кітабы бар әл әмали деген де кітабы бар Бірақ ол белгілі бір мәселеге қатысты бірақ кешенді түрде фиқ кітабын жазған ең алғаш жазған имам Мухаммад болып табылады ол кісінің hmm. <that> yeah. әл асыл деген кітабы бар оны мабсут деп те атайды атақты иә әл жәми сағир әл кәбир әияру сияр әссиярул кәбир сосын әзиядат Әз деген осы кітаптары бар ең алғаш осы кітаптарды жазып шықты ол кісі бұларды ханафи масхабының ғалымдары мәсаил усул деп атайды немесе захирул риуая деп атайды себебі бұл кітаптарда ханафи мазхабының үлкен ғалымдары имам абу ханифанан бастап имам абу ханифаның имам абу юсуфтың имам мұхаммадтың Ә, риуаяттары сахих жолмен яғни yani сенімді жолмен жинақталған мутауатир және мәшһүр жолмен жинақталған фәтуалары <раз> бұларды жинақтаған кісі де имам мұхаммед имам мұхаммед ең бірінші жинақтаған кітабы ең бірінші жазған кітабы «Ал асыл деп аталады мабсуд деп атайды едік қой әл асыл деп аталуының себебін ең бірінші жазылған кітап болғандықтан солай атаған дейді одан кейін әлжами сағирды жазған имам мұхаммед әл жамия сағирды имам абу юсуф үшін жазғандығын айтады себебі имам абу юсуф өтінген ә, маған фиқа қатысты бір кітап жазсаң деп өтінеді біздің риуат еткен имам абу ханифадан менен риуат етілген мәселелерді фиққа қатысты мәселелерді жинақтап кітап жазсаң деп өтінген және имам мұхаммед соның өтініші бойынша жазып шығады кейін имам абу юсуфқа әжәмия сағирды көрсеткен кезде оқып шығады қатты ұнайды ғалымдар айтады имам абу юсуп әл жәмия әр әрдайым жанынан тастамайтын еді дейді сапарға шықса да сапарға шықпаса да әр уақытта қасында болатын еді дейді ол кісі кітаптың құндылығы соншалық дейді ғалымдар айтады кімде кім сол әл жазылған кітапты ә, ә, оқып мәселелерді меңгерген болатын болса біздің асхабымыздың ішіндегі біздің ғалымдарымыздың ішіндегі ең үлкен ғалым сол кісі болып табылады деп және сонымен қатар ғалымдар егер бір кісіні бір ғалымды бір жерге қази қылып тағайындайтын болса Сағир кітабы бойынша одан емтихан алатын болған екен имам мұхаммадтың келесі кітабы әссияру сағи әсиярул Әс кәбир деген ол да құнды еңбектердің бірі болып табылады бұл кітапта имам мұхаммад пайғамбарымыз саллаллаху алейхи жорықтарын және жорықтарға қатысты джихадқа қатысты үкімдерді жазған әссиярул кабир деген кітапты жазуының себебін ғалымдар былай түсіндіреді ең алғаш ол кісі әсияру сағирды де жазған екен бұл әузаи деген ғалымның қолына тиген кезде ол кісі шамдық ғалым болып табылады бұл кімнің кітабы деп сұрайды бұл ирактық мұхаммедтың кітабы дейді о ирактықтар сиярға қатысты қалай жазады олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сияры яғни yani жорықтары хижазда болған және шамның аймағында болған ирақ ол мұнда ғана ә, фәтых болды ғой мұнда ғана ол алынды ғой дейді ол жақтың ғалымдары сир қатысты көп нәрсе білмейді дейді осы нәрсе имам мұхаммедтың құлағына жеткен кезде ол кісі намыстанып ә, әсиярул кабир деген кітапты жаңағы асия үлкендеу көлемді етіп жазуға және дәлелдермен жазуға тырысып жазып шығады кейін осы кітап имам ң қолына жеткен кезде оқып көреді қатты ұнайды сол кезде ол айтады егер ішінде хадистер болмағанда дейді бұл адам ілімді ойынан шығарып деп айтатын едім дейді осы алты кітапты әл хакиму шахид деген әл маруази ханафи мазхабының ғалымы осылардың ішінде қайталанғандарын алып тастап ықшамдап әл кафи деген бір еңбек жазып шығады әл кафи ол еңбекті имам әс сарахси әл мәбсут деген атпен оны шарықтап шығады имам әс сарахсидың әл мабсуты ол ханафи мазхабындағы ең құнды қайнар көздердің бірі болып табылады басқа да шарықтары бар бірақ солардың ішіндегі ең құндысы ең мотабары имам сарахсадың әл мабы болып табылады осы мынау масутта имам сарахси он жыл зынданда жатып жазды деген қаншалықты рас иә рас әңгіме рас әңгіме иә он сегіз жыл зынданда жазып сол кафеге шарық жазған шарық жазған алла разы болсын ұстаз жаңа ұстаз фиқтың тарихы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның кезеңінен пайғамбарлық кезеңнен бастау алады деп қалдыңыз сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның кезінде бұл фии мәселелер қалай шешіліп отырған сол жайында айтып берсеңіз пайғамбарымыз салалаху кезеңінде фихи мәселелер уақи арқылы шешіліп отырқан еді өйткені фиқтың қайнар көзі пайғамбарымыздың уақытында уақи болған қандай да бір мәселе туындаса пайғамбарымыз салллахулейх ссаламға оған қатысты мысалы алдын уақи түспеген болатын болса біреу бір сұрақ сұрақ келген кезде немесе бір жағдай болған кезде алла тағала сол сұраққа байланысты немесе болған жағдайға байланысты уақи жіберіп отыратын пайғамбарымыз саллаллаху алйх және сол уақи арқылы пайғамбарымыз салааху алйхи салам жауабын айтып отыратын бұнымен қоса пайғамбарымыз өзі де жеке исихат жасаған иштихат жасаған яғни уақи келмеген тұстарда пайғамбарымыз саллаллаху алехи ол шариғаттың рухын жақсы меңгерген кісі білетін кісі сонымен қатар шариғаттың мақсаттарын жақсы білетін кісі қандай да бір сұрақ туындаған кезде оған қатысты уақи болмағанда пайғамбарымыз салллаху лхилам өзі иштихат жасаған сонымен қатар пайғамбарымыз саллаллаху алхи сахабаларын да иштихад жасауға баулыған оларды истихад жасауға шақырған және қызықтырған мысалы бір хадис бар ғой пайғамбарымыз саллаллаху алейхи келген егер хаким бір мәселеге қатысты итихад жасайтын болса дұрыс болса екі сауап болады, қателессе бір сауап алады деген бұл хадис яғни сахабаларды истихад жасауға ынталандыратын хадистердің бірі болып табылады және пайғамбарымыз саллахуалхи заманында сахабалар пайғамбарымыздың жырақ жерде болған кезде ұзақ жерде болған кезінде егер бір жағдаймен бетпе бет келіп оның шариғаттағы үкімін білмесе өздері ития жасайтын болған мысалы амр ибн ас родияллау Анху жорықта болған кезінде жорықта болған кезінде қатты суық түндердің бірінде жүніп болып қалады таң намазның уақыты келген кезде суықтан ауырып қалам деп қорқып ол кісі тәәммам алып намаз оқиды yani кейбір хадистерде жүніп болып намаз оқиды деп келеді бірақ ә, кейбір хадистер тәям алғандығын айтады сол жорықта иба үбі... амр ибн ас ол үбі... әскердің қолбасшысы қолбасшысы намазды имам болады намазға шыққан кезде артындағы жамағат яғни yani сахабалар ол кісінің жүніп болғандығын және сумен ғұсыл алмағандығын білет кейін жорықтан оралған кезде бұл сахабалар амр ибн асаа қатысты өзінің шағымдарын пайғамбарымыз саға айтады сол шағымдардың ішінде амр ибн астың ғұсыл алмай сумен ғұсыл алмай ә, имамдыққа шығып намаз оқуы да бар еді әмір ибн асты пайғамбарымыз саллаллахуалейхиасалам өзіне шақырады сосын барып жүніп болып қалай сен таң намазын имам болып оқисың деп одан сұрайды сол кезде амр ибн ас р айтады алла тағала құран кәрімде өздеріңді қауіп қетерге итермелемеңдер деген өз өздеріңді өз қолдарыңмен өлтірмеңдер деген аят бар емес па сол аятқа сүйеніп қатты суық мені өлтіре ма деп қорқып тәяуум алып намаз оқыдым дейді сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху күлет салам оған басқа бір жауап айтпайды яғни сенің таяум алып сол уақытта таяу алып су бола тұра таяу алып намаз оқығаның дұрыс емес деп оған айтпаған жай күліп қана қоя бере салған ал бұл хадис ілімінде тақрир болып ә, білінеді яғни yani, пайғамбарымыз саллаллаху алейхисаламның оның иштихадының ә, дұрыс екендігін ә, аңғартады бұл тақрир yani, пайғамбарымыз солай қабылдап отыр және мойындап отыр міне осы сияқты ә, сахабалар жалпы ә, пайғамбарымыз саллаллаху кезінде ижтихад жасаған және пайғамбарымз салахху ың өзіе истихат жасаған бірақ бұл иштихади үкімдердің қайнар көзі иштихад емес бұл иштихади үкімдердің қайнар көзі ол уақи болып табылады өйткені пайғамбарымыздың да жасаған иштихадын сахабалардың да жасаған иштихадын дұрыстап тұрған ол не уахи болып тұрған еді сондықтан да пайғамбарымыз салаллаху кезінде жалпы фиқи мәселелер тек қана уақимен ғана шешіліп отырған пайғамбарымыз саллхух кезіндегі фиқтың ерекшеліктеріне тоқталатын болсақ ол уақытта фиқ жалпы дін ол жеңілдікке негізделген дінде шариғатта қиындық жойылған қиындық жоқ ясиру улятуасиру мысалы осы мәселеде бір принцип болып ереже болып қалыптасқан хадистер бар аяттар бар жалпы пайғамбарымыз салалаху кезеңіндегі фиқты ғалымдар ол уақыттағы фиқ жеңілдік принципіне негізделетін деп атайды одан кейін екінші ерекшелігі тәдаррудж яғни фиқи мәселелер бірден топ етіп аспаннан түсе қалған жоқ мысалы уахи болып олар тәдаррудж кезең кезеңмен халықты ә, адамдарды үйретіп олардың психологиялық тұрғыдан дайындап ә, және оларды ә, ә, қиындық болмас үшін кезеңмен бірте берте уақытымен фиқтың үкімдері түсіп отырды мысалы араққа қатысты үкімдерді бәріміз білеміз арақ бірден тыйымсална салынған жоқ бірінші, уақыт, бірінші кезде араққа қатысты ә, аяттарда оның ә, пайда жағының бар екендігін және зиянды жағының көп екендігі айтылған мысалы бұл ә, психологиялық тұрғыдан адамдарды жаға арақтың жаман екендігін оларға үйрету болып табылады сіңдіру болып саналады ал ә, кейін намазда намаз ә, арақ ә, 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 ішкен болсаңдар мас болсаңдар намазға жақындамаңдар деп намаздан тыйды былайша кезде бес уақыт намаз оқитын болатын болса арақты қолдану ә, несін не ә, ә, аясын тарылтып жатыр ал кейін осыған да адамдар үйренгеннен кейін түбегейлі тыйым салды яғни бұл жерде тәдаррудж бар яғни ә, шариғаттың үкімдерін ә, адамдарға ауыртпалық салмай ә, бірте бірте оларды баулып және соңында ә, мақсат етілген ә, негізгі үкімді не қылу бекіту болып табылады одан кейін нәсіх мәселесі бар нәсіх мәнсұх мәселесі басқа уақыттарда болмайды пайғамбарымыз салллаху йх аламның кезінде уақи жалғасып жатқан кезде нәсіх мәнсұх болады яғни шариғатта алдын бекітілген үкімнің кейін оның күшінің жоюы яғни амал етілмей оның үкімінің жойылуы оны нәсіп деп атаймыз мәнсұқ деп атаймыз бұлтек пайғамбарымыз сал кезегінде болған нәрсе сондықтан да пайғамбарымыздың уақытындағы фиқ осы нәсіх және мәнсұхпен неқылады ерекшеленеді нәсіп ә, мәнсух мәселесі де негізінде мынау жеңілдікке сүйенеді өйткені бірінші уақытта ә, бір үкімді бекітеді ол негізгі үкім емес ол халықты соған жайлап жайлап етін үйрету кейін осы осыған үйренгеннен кейін халықтың осы үкімге үйренгеннен кейін олар келесі бір ә, кезектегі негізгі үкімді не қылады енгізеді бұл ә, тәдәрруж бұлардың барлығында шариғатта ә, шариғатта ә, жеңілдіктің яғни ә, жеңілдік ә, рухының басым екендігін көрсетеді баспалдақтап әсте әсте алып келеді әрине алла разы болсын ұстаз келесі сұрағымызға көшетін болсақ жалпы ә, фақих фұқаһа фиқ ә, майталмандар ғұламалардың ә, настарды яғни құран менен сүннетті түсінудегі әдістеріменен айырмашылықтарын атап беріңізші жалпы әдіснама бұны усул фиқ дейміз ғой усул фиқ әдіснамасы бұның екі әдіснама қалыптасқан екі әдіснама қалыптасқан Мұның біреуін тариқатул фұқаха деп атайды екіншісі тариқатул мутакалимин деп атайды яғни фуқаһаның yani, әдіснамасы және мутакәлим ғалымдардың әдіснамасы тариқату ә, ә, фуқаха деген бұл ханафи мазхабының усулдағы ә, ұстанған әдіснамасы бұл екеуінің арасында айырмашылықтар бар мутакалим ғалымдардың әдіснамасы мұны ғалымдар былай деп түсіндіреді мутакалим ғалымдардың әдіснамасы олар әдіснаманы яғни настардан үкім шығару әдіснамасын дәлелдерге қарап тікелей дәлелдерден шығарған дейді ал фуқаханың әдіс әдіснамасы болатын болса олар дәлелдерге қараған жоқ дейді әдіс нама шығарған кезде әдіснаманы қалыптастырған кезде олар дәлелдерге қараған жоқ фуқаха бұрынғы ғалымдардың кітаптарында берген фиқи мәселелерін зерттеді дейді мысалы имам абу ханифа имам абу юсуф имам мұхаммад бір мәселеге қатысты үкім берген кезде қандай әдіске сүйенді міне сол әдісті табу үшін олар имам мұхаммадтың берген фәтуаларын зерттеді берген фәтуаларын зерттей отырып солардың ішінен ұқсастарын барлығын жинақтап мына фәтуаны мынандай бір ережеге әдіснамаға сүйеніп берген екен ғой деп ә, имам абу ханифаның ханафи мазхабының усулдағы әдіснамасын ә, фуруққа қарап тармақ мәселелерге қарап шығарған дейді ү ү ә. себебі не себебі имам абу ханифа тірі кезінде усулға қатысты әдіснамаға қатысты бір еңбек жазып кеткен жоқ дейді немесе өзінің үкім шығарған кезінде ә, сүйенген әдіснамаларын әдіс тәсілдерін әдіс ереже қағидаларын жазып кеткен жоқ немесе жинақтап кеткен жоқ дейді сол себептен де кейінгі ғалымдардың қолында әдіснама болмағандықтан жинақталған әдіснама болғандықтан оны ә, имам абу ханифаның берген фәтуалары арқылы соның арасынан жинақтап шығаруға мәжбүр болды дейді ал бұл нені білдіреді бұл ханафи масхабының усруның алғашқы уақытта болмағандығын білдірмейді жинақталмаған жүйеленбеген бар бірақ ол жаңағы фурух мәселелермен тармақ мәселелермен біте қайнасып жатыр бірақ солардың ішінен ғалымдар не қылған шығарған ал бірақ мутакаллим әдіснамасы болатын болса имам шафии ол кісі усулға қатысты әдіснамаға қатысты ең алғаш кітап жазған ғалым болып саналады енді бұл әдіснамаларды имам шафири немесе имам абу ханифа өзі шығарған жоқ бұл әдіснамалар сонау пайғамбарымыз салллау алейху асаламның кезінен сахабалардың кезінен табиғинның кезінен келе жатқан әдіснамалар еді бұлар бар еді бірақ жинақталмаған еді және жүйеленбеген еді ал имам шафии осыларды кітап қылып жазып ең алғаш жинақтаған жүйелеген ғалымның бірі болып табылады сондықтан ол кісі өзі тірі кезінде әдіснамасын жазып кеткендіктен кейінгі ғалымдар сол әдіснамаға сүйене отырып фиқи мәселелерді тармақ мәселелерді сол әдіснамадан шығарған сондықтан бұл мутакаллим яғни кәләмші ғалымдар болғандықтан мутакаллим деп аталып кетеді солардың әдіснамасы бар және фуқаханың әдіснамасы бар енді бұл жерде айырмашылықтары негізі мына нәрсеге барып тіреледі әхлул хадис және әхлу рай мектебіне барып тіреледі хадис бұл мектепте хадис негізге алынады хадис деген кезде хадистің сыртқы мағынасы негізге алынады әху райда болатын болса олар райды негізге алады хадисті негізге алмайды деген сөз емес рай деген нәрсе не рай деген нәрсе ол дұрыс үкімге қол жеткізу үшін шариғаттың мақсатына сай хадистерден үкімнің айлласын шығару яғни тәлил жасайды да иә тәлил жасайды себебін іздейді мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұл хадисті қандай мақсатта айтқан мақсаты не және бұл хадистің айтылу себебі не соны зерттейді ал әхл хадис мектебі болатын болса хадистің сыртқы сөзімен шектеліп қалады бір мысал келтіретін болсақ пітір садақасы пітір садақасына қатысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам пітір садақасының құрмадан жүзімнен бидай және арпадан берілетінін айтады бұл хадисте біз сыртқы мағынасына қарайтын болсақ пітір садақасы осы төрт заттан берілу керек төрт заттан берілу керек әу хадис айтады төрт заттан ғана берілу керек бұларды мысалы құрманы ақшалай беруге болмайды бидайды ақшалай беруге болмайды дейді өйткені пайғамбарымыз саайу осы төрт заттан беріледі деп айтты дейді осы хадистің ішіндегі сөздермен ғана неқылады шектеледі ал әхл рай яғни ханафи мазхабының ғалымдары бұл хадисті жоққа шығармайды иә yeah, осы төрт нәрседен беріледі бірақ бұлардың құнын беруге де болады өйткені бұл хадистің айтылу мақсаты айт күнінде айт жақындаған кезде пақыр кісілер кедей кісілер оларға да осы нәрселерді беру арқылы олардың жоқ нәрселерін қамтамасыз ету жоқ нәрселерін қарны аш болатын болса оларды қарнын тойдыру сол мақсатта басқа не нәрсеге мұқтаж болатын болса сол мұқтаж нәрселерін қамтамасыз етсін мақсат сол бұл хадист айтылудағы дейді сондықтан бәлкім ол адамға бидай керек емес шығар ол адамға арпа керек емес шығар ақша керек шығар ақшаға ықтияжы бар шығар ол кісінің ақшаға мұқтаж шығар сондықтан да біз ә, тек қана осы төрт нәрседен емес оның құны да берілсе болады деп айтамыз дейді ә ра яғни ханафи мазхабының ғалымдары қарап отырсаңыздар екі жақтың әдіснамасы хадисті түсінуде хадистің жаңағы иласын шығаруда екі түрлі бұл айырмашылықтардың біреуі ғана негізінде бұл фиқ іліміне сүйенгендіктен бұл күрделі мәселе онан кейін және бұл тек мамандарға қатысты мәселе болып табылады сондықтан да бұл жерде араб тілінің заңдылықтарына қатысты мәселелер бар ережелер бар араб тілінің заңдылықтарына қатысты ережелер бар және де кейбір дәлелдер бар мысалы ханафи мазхабы ист, истихсан деген дәлелге сүйенеді шафии мазхабы истихсан деген дәлелді қабыл етпейді малики мазхабы маслаха мас, маслахатл мурсала мысалы истисхаб деген дәлелдерді негізге алады сондықтан осындай әдіснамаларда ә, мазхаб имамдардың арасында айырмашылықтар бар бұл айырмашылықтар сол дәлелдерден шығарылатын үкімдердің де әртүрлі болуына алып барады керемет ұстаз алла разы болсын енді ұстаз мынау ханафи мазхабының енді мына белгілі төрт мазхаб бар ғой ханафи мәлики шафии хамбали мазхаб олардың өз ара айырмашылықтары ерекшеліктері бар енді біздің осы ханафи мазхабының басқа мазхабтардан ерекшелігі де айырмашылығы ханафи мазхабының фиқының ерекшеліктерінің бірі фиқи үкімдер ханафи мазхабының ғалымдарының ә, шығарған фиқи үкімдері бірлескен ақыл ойдың бірлескен бір ұжымның жемісі болып табылады өйткені Үм... имам абу ханифа фиқи мәселелерді зерттеген кезде өзінің ғалым шәкірттерімен бірге зерттейтін болған мысалы бір мәселеге қатысты шәкірттеріне сұрақ қояды осы мәселенің жауабы қалай болады сол кезде шәкірттерімен пікір алмасады әрқайсысы өздерінің ғылыми жеткен дәрежесіне біліміне ақыл парасатына сүйеніп өзінің ойларын айтады әрқайсысы ә, жеке еркін түрде өздерінің ойларын айтады яғни бір ғылымға сүйеніп айтады әрине бұл мәселе ә, тек бір сағатта шешілетін мәселе емес бұндай мәселені имам абу ханифа шәкірттерімен бірге бір күн бір апталап ә, зерттейтін болған қарастыратын болған талқыға салатын болған бұны ә, әл әл муафақ әл деген ғалым өзінің кітабында айтады имам абу ханифа мәселелерді өзінің ғалым шәкірттерімен отырып талқылайтын еді дейді бір мәселені ортаға салады бұл мәселені апталар бірнеше апта бойы зерттейтін еді соңында дұрыс нәтижеге барған кезде барлығы дұрыс екендігіне көз жеткізген кезде кейін шәкірттерінің біріне айтатын Ні, осы мәселенің жауабын былай деп жазып қой деп айтатын болған деп. Қары ді қарап отырсақ алғашқы уақытта ханафи мазхабының негізгі үкімдері бір ұжымның ә, бірлескен ғалымдардың ақыл ойының білімдерінің бір жемісі болып табылады осымен ерекшеленеді және ханафи мазхабының ғалымдары мысалы имам абу ханифа шәкірттерімен фиқи мәселелерді зерттеген кезде зерттеген кезде болжамды мәселелерді өздері мысалы бір болжамды мәселені ойлап тауып егер мынандай болса мынандай жағдай туындаса бұның фәтуасы шариғаттағы үкімі қалай болады деп фарады деп атайды ғой әл фиқ әл немесе әл фиқ тақдири деп атайды әл фиқ назари деп те атайды бұны назари фиққа сүйенеді өйткені бір мәселенің туындағанын күтетін болсаң ұзақ уақыт күтуің мүмкін ал сен бұл жерде ғылыммен айналысып жатсың шәкірттеріңді фиқ іліміне ижтихатқа баулып жатсың Сонықтан оларды ә, мүштахид ғалым қып шығару үшін сен оларға болжамды мәселелерді айтуың керек ә, мысалдармен ә, олардың ә, жағы ақыл ойларын ә, дамытуға әрекет жасауың керек сондықтан да көптеген туындамаған мәселелерді ойдан шығарып болжамдап мынандай бір жағдай болса бұның жауабы қалай болады деп шәкірттерін имам абу ханифа фиқ ілімін меңгеруге және ижтихад жасауға тәрбиелеп отқан. әрине пайғамбарымыз саллаллаху уақытында сахабалардың уақытында табииндардың уақытында жалпы имам абу ханифаның кезеңіне дейін фиқты уақиғи фиқ болған деп атайды бір мәселе туындады ма сонда ғана оған фиққи бір шешім айтылатын болған ал имам абу ханифаның уақытынан бастап мәселе туындаса да мәселе туындамаса да туындаса оның ә, мәселесін ә, фиқи шешімін ә, шариғаттың ә, негіздеріне дәлелдеріне қарап оның жауабын беретін болған ал туындамаса да өздері ә, мәселелерді ойларынан құрастырып және соның жауаптарын айтатын болған жалпы ғалымдарымыз айтады имам абу ханифаның осы бастағаны тақтири ә, фиқты бастауы әл тақтириді ә, соның мұрындық болып ә, көп деген мәселелердің шешімдерін айтуы ол кісінің көрегендігін көрсетеді дейді себебі одан кейін ә, муштахид ғалымдар азайып кетті шыққан да жоқ яғни yani, туындаған мәселелерге жауап беретін ә, санаты жеткілікті ғалымдар шықпады сондықтан да фиқи мәселелердің болжамды болса да көптеген мәселенің жауабы құранға хадиске негізделініп шариғаттың негіздеріне сүйеніп жауаптары дайын беріліп қойды дейді сондықтан ғалымдар болмаған уақыттың өзінде де имам абу ханифаның шәкірттерімен жазып кеткен қалдырып кеткен мұрасы көп адамға бұл не болып пайдасы тиген үлкен мұра болып қалды дейді осы істі мұрындық болып оның көрегендігін көрсетеді деп осыған балайтын ғалымдар бар ханафи ә, мазхабының ә, ерекшеліктерінің бірі ахат ә, хадиспен амал жасау yani, бұл ахат ә, хадисті қабыл ету, шарттарын енгізуі ханафи ә, мазхабын ә, өзге мазхабтардан ерекшелейтін ә, бір ә, мәселенің бірі болып табылады мысалы шафии мазхабында хамбали ә, мазхабында ахат ә, хадистер сахих болатын болса ол құранның дәрежесінде дәлел болып есептеледі құранның дәрежесінде бір дәлел болып есептеледі сондықтан ахат хадистер мысалы құрандағы бекітілген үкімді нәсіпх ете алады тақсис жасай алады ахат хадистер ал ханафи масхабының ғалымдары ахат хадистің ол құрандағы үкімді нәсіх ете алатындай тақсис жасай алатындай немесе мәшһүр сүннеттің үкімін тақсис нәсіп жасай алатындай күшті емес дейді өйткені дәрежесі тең емес дейді иә сүннет құрандағы үкімдерді тақсис жасай алады нәсіх жасай алады бірақ оның дәрежесі мысалы құран сияқты мутауатир болатын болса Ө, немесе ең болмағанда мәшһүр дәрежесінде болатын болса онда тақсис жасай алады дейді мысалы бұған бір мысал келтіретін болсақ құран кәрімде әнам сүресінде мынандай бір аят бар алла тағаланың есімі айтылмай бауыздалған малдың етін жемеңдер деген яғни yani, бұл аяттан қандай үкім шығады алланың аты айтылмай бауыздалған барлық малдың еті неғылмайды желібейді жеуге жеуге болмайды ал тағыын бір хадис келеді мұсылманның сойғаны ол алланың есімін айтса да айтпаса да халал деген. Забихатул алейхи дегендеп келеді бұл хадисті шафии мазхабының ғалымдары құрандағы омом үкімін жалпылықты білдіретін үкімді тақсис жасайтын бір дәлел ретінде қабылдайды яғни yani, құранда бір адам егер біліп тұрып алланың ә, мұсылман адам әрине біліп тұрып алланың есімін айтпай бауыздайтын болса бір малды ол адам мұсылман болғандықтан сойған адам мұсылман болғандықтан оның етін жей беруге болады дейді өйткені мына хадис құрандағы үкімді тахшис жасап дейді ханафи масхаб айтады егер бір адам бір малды қойды сиырды біліп тұрып алланың есімін айтпай бисмилля деп айтпай бауыздайтын болса ол мұсылман болса да оның сойған малның етін жеуге болмайды дейді өйткені ол адам құранда айтылған үкімге қарама қайшы ә, не жасап отыр амал жасап отыр дейді құранда алланың еті ә, алланың есімі айтылмай бауыздалған малдың етін жемеңдер деп тұр ал мына хадис келетін болсақ бұл хадистің дәрежесі ахат ол құранның үкімін таксис жасайтындай не дәрежеде емес таксис жасайтындай дәрежеде емес ол егер мәшһүр хадис болатын болса немесе мутауати дәрежесінде хадис болатын болса онда құранның құрандағы үкімді тақсис жасай алатын еді дейді осыған қатысты көп деген фиқи ә, айырмашылықтар бар соның бірі мысалы намазда фатиха сүресін оқу мәселесі құран кәрімде Құр'ан намазда өздеріңе құранның жеңіл келген жерінен оқыңдар деп да айтады сондықтан да ғалымдарымыз айтады ханафи масхабының ғалымдары айтады құран оқу намаздың рүкіні қанша мөлшерде, Мә мина Құран. жеңіл болған мөлшерінде ол қанша бір аят ұзын болса қысқа болса үш аят оқысаң жеткілікті дейді ал мына жақта басқа бір хадис келеді Ла солата, лиман яқра фатиха сүресін оқымаған кісінің намазы жоқ делінеді ал бұл хадиске қарайтын болсаң құрандағы үкімді жойып тұр құранда кез келген сүрені оқысаң болады деп тұр ал хадисте фатиха сүресін оқымасаң намазың болмайды деп тұр қайсын амал етеміз екеуі бір біріне қарама қайшы келіп тұр құранның үкімін ә, таксис қылып құранның үкімін алмай осы хадиспен амал етеміз ба ханафи мазхабы айтады жоқ бұл хадиспен амал етпейміз дейді дәл осы мағынада амал етпейміз дейді оның мағынасын басқаша жорамалдаймыз яғни хадисті мүлдем ысырып тастаймыз демейді яғни бұны ә, намаздың бір рүкінін бекітетіндей дәлел ретінде не алмаймыз? алмаймыз дейді намаздың рүкіні қирааты фатиха сүресін оқу намаздың рүкіні ретінде бекітетіндей бір дәлел ретінде алмаймыз дейді ал басқа мазхабтар ахат хадис болатын болса ол құранның дәрежесіндегі бір дәлел болып саналады сондықтан құранның мутлақын тақи жасайды момын тақсис жасайды дейді міне hmm. осындай осындай айырмашылықтар бар Бірақ ханафи масхабы ә, ә, ахат хадистерді мүлдем алмайды деген нәрсе жоқ ахат хадисті алады мысалы ә, намазға қатысты үкімдерді оқитын болсақ көреміз фатиха сүресін оқу намазда оның үкімі не деп айтады уәжіп деп айтады неге қандай дәлелге сүйеніп айтып жатыр жаңағы фатиха сүресін оқымаған адамның намазы жоқ деген хадиске сүйеніп айтып жатыр фатиха сүресін оқымаған адамның намазы мүлдем жоқ деп айта алмаймыз себебі олай, олай айту құранға қайшы құрандағы үкімді жою болып тұр құран бірінші біз неге қараймыз құранға қараймыз ал хадистің үкімі ол не істейді құрандағы үкімді бекітетін соны қуаттайтын дәлел болады сондықтан да осы ә, ахат хадиске байланысты ғалымдардың арасында мазхабтардың арасында әдіснама ретінде айырмашылықтар бар ә, енді ұстаз мына ә, табақатул фуқаха деген нәрсе бар әр мазхабта өз ғалымдарының фих ғалымдарының дәреже деңгейлері бар сол біздің ханафи мазхабындағы фиқ ғұламаларының деңгейлері қандай дәрежелер қаншаға бөлінеді және қандай болып бөлінеді осы жайлы айтып бұған қатысты ханафи мазхабының ғалымы ибн камаль паша деген ғалым кісі ғалымда ханафи мазхабының ғалымдарының қандай дәрежеден қандай санаттан тұратынын жазып кеткен ол кісі ханафи мазхабының ғалымдарын жеті мәртебеден яғни жеті дәрежеден тұрады дейді біріншісі табақатул мжтахид әл мутлақ яғни абсолютті мұжтахид ғалымның дәрежесі бір масхабтың құрушысы масхабтың ережелерін қағидасын әдіснамасын қалыптастырған жүйелеген кісіні айтады негізінде фиқ ілімінің ережесі әдіснамасы сонау пайғамбарымыз саллаллаху алейхи аламның сахабалардың заманынан заманын келе жатқан әдіснамалар бірақ сол әдіснаманы жүйелеген қалыптастырған ғалымдар ол мүштахит ғалымдар мүжтаһид ғалымдар мазхабтың ережесін усулын қалыптастырғандықтан және сол усулға сол ережеге әдіснамаға негізделіп құраннан хадистен және шариғаттың басқа да дәлелдеріне қайнар көздеріне сүйеніп үкім шығарғандықтан оларды да мужтахид мұтлақ деп атайды әл мужтахид мұтлақ абсолютті мужтахид абсолютті мужтахид олар діннің кез келген мәселесінде ешкімнің көзқарасына шектелмей ешкімнің фәтуасына шектелмей яғни ешкім деген кезде бұл жерде ә, пайғамбардың пайғамбарымыз саллаллаху алейи уассаламның сахабалардың тысындағы кісілерді айтамыз пайғамбарымыздың және сахабалардың тысындағы мысалы табиин болсын әта табиин болсын ә, кез келген ғалымның ешбір ғалымның ә, фәтуасына тәуелді болмастан өз алдына дербес үкім шығара алатын ғалымды әл муштахид мұтлақ деп атайды бұл бірінші саты екінші саты әл мужтахид фил мәзхаб деп атайды әл мужтахид фил мәзхаб бұл мужтахид мұтлақтың қалыптастырып кеткен енгізіп кеткен жүйелеп кеткен фихтың әдіснамасын меңгеріп және сол әдіснаманың шеңберінде құраннан хадистен және шариғаттың басқа да дәлелдерінен үкім шығара алатын ғалымды айтады мазхабта деп атайды мазхабта мұтахид деп аталудың себебі мұндай ғалымдар мұжтахид мұтлақтың енгізіп кеткен ережесі жүйесі және әдіснамасының тысына шыға алмайды сол әдіснамаға Ә, тәуелді бола отырып сол әдіснамаға сүйене отырып мәсһабқа қатысты кез келген мәселеде құраннан сүннеттен және шариғаттың басқа да дәлелдерінен үкім шығара алады бұлар yani, бұлар да мүжтахид құраннан үкім шығара алады хадистерден сүннеттен үкім шығара алады бірақ үкім шығаратын кезде қай әдіснамаға сүйену керек мұтлақ мүжтахидтің енгізіп кеткен әдіснамасына сүйену керек сондықтан да әдіснамада ә, жалпы ә, құраннан хадистен шариғаттың дәлелдерінен үкім ә, шығару заңдылықтар бар ғой сол заңдылықтар мұ, мұтлақ мүштахидтің қалыптастырып келген заңдылықтары сол бойынша үкім шығаратын болғандықтан оларды мазхабта муштахид деп атайды әл фил филмәсла бұлар да құран кәрімді меңгергн пайғамбарымыз саллаллаху хадистерін сүннеттерін меңгерген сонымен қатар мазхаб ә, имамының яғни муштахид мұтлақтың әдіс намасын меңгерген ғалымдар бірақ меңгерген күнде де бұлар мазхабтың фитың кез келген мәселесінде үкім шығара алмайды үкім шығара алмайды тек қана мазхаб имамы немесе ә, мазхаб имамы абу ханифа және әл муштахид фил мәзхаб мазхабта имам болған имаму э, имам абу юсуф және имам мұхаммад сияқты ғалымдар фәтуа айтпаған үкім шығармаған мәселелерде олардан фәтуа жетпеген мәселелерде жаңа туған мәселелерді құранға және хадиске немесе шариғаттың басқа да дәлелдеріне сүйене отырып бұларда ө, жаңа туындаған мәселелерге үкім шығара алады бірақ имам абу ханифаның және имам а мұхаммадтардың бір мәселеге қатысты үкім шығарып кеткен болатын болса ол мәселеге қатысты қарама қайшы бір үкім шығара алмайды олар айтпаған олар зерттемеген мәселелерді ә, туындаған жаңа сұрақтарға ә, иштихад етіп фәтуа шығара алатын ғалымды әл муштахид фил мәсәле деп атайды мысалы имам тахауи имам әл кархи сияқты ғалымдарды ибн кәмал паша кітабында әл муштахид фил мәсәлә дәрежесіне жеткен ғалым деп есептейді муштахид ғалым ал енді келесі табақаға келетін болсақ ол асхабу тахриж деп атайды асхабу тахриж бұлар имамның ә, дәлелін имамдардың әдіснамасын меңгерген ғалымдар құран хадисті да меңгерген ғалымдар бірақ муштахи дәрежесіне жетпеген бұл ғалымдар асхабу Тахридж, имам абу ханифа имам абу юсуф имам мұхаммед сияқты ғалымдардың ә, фиқи мәселелерді зерттеген кезде немесе соларға бір шешім шығарған кезде ә, сүйенген ережелері бар бір қағидалары бар сол қағидаға сәйкес үкім береді мысалы фиқ кітабын оқып жатқан кезімізде ә, кәрхидің тахрижі немесе ә, тахауидің тахрижі деген сияқты мәселелерді оқимыз мысалы имам абу ханифаның ережесі бойынша имам тахауи мынандай тахриж жасаған деген мәселелер келеді енді имам тахауи имам кархи олар әл мужтахид фил мәсәлә ә, деңгейіндегі ғалым бола тұрғанмен оларды да тахриж жасай алады өйткені олар иихад жасай болса тахрижді жасай алады ә, деген мағына келеді мысалы мынандай бір мысал келтіреді имам абу ханифаның ережесі бойынша фәтуасы бойынша адамның намазды өз еркімен аяқтауы парыз дейді намазды өз қалауымен өз еркімен аяқтауы парыз деп атайды егер кімде кім намазды өз еркімен аяқтамайтын болса кенеттен ә, намазды аяқта ойында болмай намаз аяқталып қалатын болса онда ол кісінің намазы аяқталмаған болып саналады намазы бұзылады дейді бұған қандай мысал келтіреді осыған ә, имам абу ханифаның осындай бір ережесін табады да фих осыған сай үкім шығарады мысалы кімде кім намаз оқып жатқан кезінде таң намазын оқып жатқан кезінде әттахиятты оқып болғаннан кейін тәшаудта отырып болғаннан кейін әлі сәлем бермей тұрып күн шығып кететін болса намазы бұзылады дейді Үм... бұл үкімді қай жақтан шығарып отыр тахрид жасап жатыр имам абу ханифаның ережесінен қағидасынан тахриз жасап жатыр яғни имам абу ханифаның ережесі бойынша қағидасы бойынша намаздан адамның өз еркімен өз қалауымен шығуы парыз деген ал әттахиятта таң намазында әттахият оқып болғаннан кейін Ә, сәлем берем дегенше күн шығып кететін болса адам өз еркімен намаздан шыққан жоқ сондықтан оның намазы бұзылды, бұзылды дейді міне осы сияқты имам абу ханифаның ә, фуруқ кітаптарда қандай да бір мәселеге бір ережеге сүйеніп үкім берген болатын болса сол ережелерді тауып сол ережелерге сай үкім шығаруды тахриж деп атайды келесі табақа асхаб тәржи бұл ғалымдар имам абу ханифадан имам абу юсуф имам мұхаммад сияқты ханафи масхабының ғалымдарынан бір мәселеге қатысты бірнеше фәтуа келетін болса бұлардың барлығы негізінде бірнеше фәтуа әр бір, бір, -бір біріне қарама қайшы бірақ сахи фәтуалар яғни қуатты фәтуалар бірақ соның ішіндегі қайсымен қайсысын таңдаймыз мін осыы қуатты фәтуа әртүрлі қуатты фәтуалардың ішінен ә, таңдай алатын немесе таңдау мәртебесіне немесе таңдау санатына жеткен ғалымды асхабу таржих деп атайды асхабу таржи мазхабтың ұсылын әдіснамасын білу керек сонымен қатар дәлелдерді де білу керек құранды хадистерді және де басқа да шариғаттың дәлелдерін білу керек сол дәлелдерге сүйене отырып имам абу ханифадан немесе имам мұхаммадтан имам абу юсуфтан осы кісілерден келген әртүрлі фәтуа болатын болса сол дәлелдерге сүйене отырып міне мынау фәтуа қуаттырақ өйткені мынандай дәлел бар мына фәтуаны алу керек өйткені бұл қазіргі уақытта ғұрф әдет ғұрып осылай қалыптасқан мына фәтуаны алу керек өйткені бұл қазіргі уақытта адамдардың тұрмыс салтына не сай келеді деп Ә, шариғаттың мысалы ә, истихсан сияқты ғұрф сияқты маслахат сияқты дәлелдеріне мақсаттарына сүйене отырып имам абу ханифаның имам абу юсуфтың әртүрлі фатуалардың ішінен қуаттысын таңдай ә, алатын мәртебеге жеткен немесе сондай бір дәрежеге жеткен ғалымды асхабу таржих деп атайды келесі саты ол асхабу тамиз асхабу тамиз бұлар имам абу ханифадан имам абу юсуфтан имам мұхаммадтан әртүрлі фәтуа келеді бірақ солардың ішінде қайсысы сахих яғни қайсысы сенімді қайсысы сенімді емес өйткені захир риуая бар қуатты жолмен жеткен ә, риуаяттар бар және нәдир риуая бар әлсіз жолмен жеткен риуаяттар бар сондықтан да қайсының захир риуаға жататынын қайсысы нәдир риуаға жататынын яғни қайсысы ә, қауи, қайсысы даиф мысалы осыны ажырата алатын ғалымды асхабу тамиз деп атайды өйткені бұл ғалымдар ханафи ә, мазхабының кітаптарын меңгерген және қай фәтуаның қайсына жататынын жақсы біледі оқыған сол ә, сол ә, білімінің нәтижесінде ә, фатуаладың ішіндегі ә, фиқи мәселелердің ішіндегі әлсіз бен күштіні сахих пен даифты ажырата алатын санатқа жеткен ғалымдар болып табылады асхаб бұл алтыншы ә, санаттағы ғалымдар ал жетіншісі болатын болса бұлар ештеңеге шамасы келмейді бұлар әшейін ә, әл муқаллид әл махд деп атайды әл муқаллид әл махт таза мұқалид кісілер ерушілер өйткені дәлелді де білмейді имамдардан жеткен фәтуалардың қайсысының күшті екендігін қайсы әлсіз екендігін де білмейді ға, мұндай жағдайдағы адамдарды негізінде айыптайды ғалымдарымыз өйткені бұл адамды түнде отын жинауға шыққан адаммен теңейдіт өйткені түнде отын деп мысалы ағаш деп жыланды да ұстап қалуы мүмкін ал жылан оны шағуы мүмкін мысалы да сондықтан да мұндай адам егер фәтуаларды қалымдардан кеткен келген жеткен үкімдерді ажырата алмай фәтуа беретін болса ол жылан шаққан сияқты ол берген фәтуасы да өзіне зиян болып оралуы мүмкін міне осындай жеті табақадан жеті сатыдан тұрады ғалымдарымыздың дәрежелері ұстаз ә, келесі сұрағымызға ә, көшетін болсақ ә, фих ілімінің ә, мазмұны және фиқ ілімінің мазмұнына және яғни қандай тақырыптарды қарастыратын тоқталып кетсеңіз нені қамтиды ә, негізі ғалымдарымыз фиқ кітабын жазған кезде немесе фиқ мәселелері қандай негізгі тақырыптардан тұрады деген кезде мына төрт тақырыпты айтады біріншісі ғибадат ғибадат оның ішінде намаз ораза қажылық зекет сияқты мәселелер қамтылады екіншісі ааа әл мнакхаду муфарақат деп атайды яғни үйлену мәселесі отбасына қатысты мәселелер үйлену оның ішінде мәһір мәселесі бар оның ішінде үйленудің некенің шарттары сосын ажырасу мәселелері нәпақа ұлдың баланың тегі сияқты мәселелер қамтылады ғибадат мунәкахат муфарақат және сосын муамалат мәселесі қамтылады муамалат ол қоғамдық қатынастар реттейтін фиқи үкімдер қоғамдық қатынастар реттейтін фиқи үкімдер мысалы азаматтық келісімде бір сауда саттық жасаймыз біреуге сыйлық береміз бір нәрсені жалға аламыз жалға береміз мысалы сол сияқты са, сауда саттықтың басқа да түрлері бар Мысал, риба, пайыз мәселесі бар осыған қатысты одан кейін егін егу мәселесі бар егінді да суғару мәселесі бар ортақтық мәселесі бар мысалы осы сияқты қоғамдық қатынасты реттейтін ә, адамдардың бір бірімен ә, келісім шарттарын реттейтін мәселелер муам деп атайды осыған қатысты мәселелер қарастырылады сонымен қатар тағы да жинаят жинаят бұл қылмыс құқығы деп айтсақ та болады және қандай Ә, амалдар шариғатта қылмыс болып саналады қылмыстық кодекс қылмыстық кодекс ә, негізі кодекс деген ол құқықтық акт жазылған нәрсе да ә, нормативтік акт жазылған нәрселерді бекітілген нәрселерді, жүйеленген нәрселерді ә, кодекс деп атайды ал ә, не фиқтағы мәселелер ә, фиқ үкімдері ол кодексқа келмейді Үм... өйткені олар ә, бір нормативтік құқық ә, актіс ретінде бекітілмеген да жалпы Ө, осы жинаят қылмыс қандай нәрселер қылмыс болып алады, және болса қылмыстарға тағайындалған жазалар бұл жазалар хат худут деп атайды шариғат тарапынан қандай жаза берілу керек екендігі бекітілген жазаларды да, худут деп атайды одан кейін тағзир жазалары бар шариғат тарапынан мөлшері бекітілмеген жазалар осы жинаят тақырыбында қарастырылады сонымен қатар ә, сияр мәселесі бар ә, бұл сияр мәселесінде халықаралық қатынастарды реттейтін ә, фиқтық нелер үкімдер осы сияқты жалпы ә, осы төрт саланы қарастырады ғибадат мунакахат ә, муфарақат муамалат жинаят оған тағы да сиярды да қоссақ болады кейде ұстаз осы мынау ә, сабақтарында фиқ дәрістерінде өздеріңіздің сабақтарыңызда ә, жалпы ә, фасид және батыл деген терминді естіп қалып жатамыз осы екеуінің арасында айырмашылық бар ма және бұл қандай кезде қолданады ғибадат мәселесінде кейде бөлек қолданып жатады жаңағы өзіңіз айтқан муәмаат мәселесінде бөлек қолданып жатады осының ара жігін айыртып берсеңіз алла тағала ғибадат құлшылықтардың дұрыс болуы үшін кейбір шарттар бекіткен яғни yani, біздің оқыған намазымыз ұстаған оразамыз дұрыс болу үшін біздің атқарған құлшылықтарымыз дұрыс болу үшін шарттар бекіткен осы шарттарға сай жасалу тиіс деп сонымен қатар біздің жасайтын ә, келісім шарттарымыз бар сауда саттық шарттарымыз бар мысалы некеге қатысты үйлену келісім шарттарымыз бар осы келісім шарттарға бұл келісімшарттардың шарттарын да бекіткен шарттарын бекіткен егер қандай да бір ғибадат немесе қандай да бір келісім шарт неке шарты болсын мейлі ол сауда шарты болсын шариғаттың бекіткен шарттарына сай орындалатын болса онда ол ғибадатты ол муамелетты сахих деп атаймыз ол мұамалатті сахих мұамалат деп атаймыз сахих деген сөз не, ол шарттарына сай орындалған ғибадат бір нәтиже туғызыады ол қандай нәтиже біздің мойнымыздағы жауапкершілік түседі мысалы намаз бізге мойнымызда өтеуіміз керек бір қарыз болып табылады ол сахих болып орындалды ма онда ол қарыз біздің мойнымыздан түсті деген сөз нәтижесі сол ал егер ол шарттары дұрыс орындалмаса шарттары дұрыс орындалмаса онда ол сахих болмайды не болады ол фасид болады немесе батыл болады енді осы жерде сахих ә, фасид және батыл деген ә, сөздердің анықтамасын білу өте маңызды егер қандай да бір ғибадат құлшылық немесе қандай да бір келісім шарт, шариғаттың қойған ережелеріне шарттарына сәйкес орындалмаса ол фасит болады фасит болады ғибадат мәселесінде фасид сөзі мен батыл сөзі екеуі бір біріне ұқсас мағынада яғни синоним мағына болып, болып табылады мысалы бір ғибадат шариғаттың қойған талап шарттарына сай орындалмаса ол ғибадат фасид ғибадат болып табылады және оны батыл ғибадат деп айтуға болады себебі ғибадат мәселесінде фасид пен батыл сөздері бір мағынада қолданылады ал енді муамалат мәселесіне келетін болсақ келісім шарттың келісімшарттың рукіні бар одан кейін шарттары бар егер рукін келісімшарттың рүкінінде бір кемшілік болатын болса келісімшарт батыл болады ал егер келісімшарттың шарттары дұрыс болмаса онда келісімшарт фасит болады екеуі екі түрлі нәтиже туындатады негізі келісімшарттың мысалы сауда келісімшарты бойынша мысал беретін болсақ сауда келісімшартының рукіні бірінші ижаб қабыл келісімшарт қай уақытта біз бар болады деп есептейміз егер екі, екі жақ келіссе бір жақ иджаб жасайтын болса екінші жақ сол иджабты қабыл болса мысалы мынаны маған сат келесі жақ саттым деп мысалы қабыл еттім деп осындай өздерінің ризашылықтарымен бір келісімшарт жасайтын болса бұл келісімшарт бар болып есептелінеді бұл бір шарт бір рүкні. рүк екіншісі не екіншісі сауда келісімшарты бар болу үшін екі жақтың келісіммен қатар тауар бол бар болу керек тауар hmm. бар болу керек ортада бір айналым иә тауар бар болу және ол тауарда тауар болып саналатын шариғат оны тауар деп бекіткен бір зат болу керек адал мысалы дейік жоқ нәрсе бір тауар бола алмайды жоқ нәрсе өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейи асалам былай деген адам өзінде жоқ нәрсені сатуына болмайды өзінде жоқ нәрсені сатуына болмайды мысалы бір аңшы дейік ол аңшы әлі ешқандай аң ұстамаған бірақ сауда жасап жүр мен ұстап беремін деп мысалы біреуге енді ұстайтын бір малды сатуына болмайды өйткені ол жоқ екі жақ келісіп келісіп бір сауда жасайтын болса бағасын белгілейтін болса тауарды белгілейтін болса және тауар жоқ болатын болса бұл келісімшарт сауда келісімшарты батыл болып табылады ешқандай нәтиже туындамайды ешкім ешкімге ешнәрсе қарыз емес былайша айтқан кезде өйткені сауда келісімі сахих болып туындайтын болса тауар ә, сатушыдан сатып алған кісінің меншігіне өтеді келісімшарт қиылғаннан бастап тауар сатып алушының меншігіне өтеді ал сатып алушының соған ә, беретін ақшасы сатушының меншігіне өтеді былайша айтқан кезде тауар меншік ауыстырады сауда -келісім шартынан туындайтын нәтиже осы ал егер сауда -келісім шарты батыл болатын болса батыл болатын болса ешқандай нәтиже туындамайды ешкім ешкімге ештеңе қарыз емес тауар сатып сатушыдан сатып алушының меншігіне өтпейді мысалы тағы бір мысал келтірейік рукінге мысал келтіріп жатырмыз ғой сауданың рукіндерінің бірі ижаб қабыл болу керек екіншісі жаңаы тауар болу керек дедік иә балиғат жасына толмаған балиғат жасына толмаған емес тіпті тәмиз жасына толмаған мысалы жеті жасқа толмаған бір бала бір адамға бір зат сатса ақ пен қараны ажырата алмайтын иә ақ пен қараны ажырата алмайтын пайда мен зиянды ә, ажырата алмайтын бала жеті жасына толмаған тәмиз шағын ақ пен қараны ажырататын шақты жасты ғалымдарымыз жеті жас бекіткен жеті жасына, жасына жетпеген бір бала бір зат сатса үлкен кісі балиғат жасына толған адам сол баладан бір затты сатып алса бұл жерде екі жақтың ижап қабылы дұрыс емес келісімшарты дұрыс емес өйткені рүкін бұл жерде жүзеге асқан жоқ өйткені жеті жасқа толған бала ол ә, ақит, келісім шарт жүргізуге не емес правалы емес былайша кезде ақысы жоқ шариғат оны ә, шарт жүргізетін бір тұлға ретінде мойындамайды Үм. сол себептен де бұл сауда не болып саналады батыл болып саналады де кемшілік бар сауданың негізгі шартында негізгі рүкінінде ке, ә, кемшілік бар Сонықтан бұл батыл батыл саудада ешқандай нәтиже туындамайды бір келісімшарт жасалмаған сияқты ал егер рүкіндердің барлығы дұрыс ә, ижаб қабыл дұрыс ижап ижабл жасаған мысалы тараптар балиғат толған кісілер тауар да бар жоқ емес тауар да бар және шариғат мойындайтын тауар мысалы сиыр сатып жатыр қой сатып жатыр дейік бірақ тауарда Сипат тауарда сипатында кемшілік бар тауардың сипатында тауардың өзінде емес тауардың сипатында кемшілік бар немесе шариғатқа қарама қайшы бір шарт қосылса қосымша қосымша негізінде пайғамбарымыз саллаллаху сатудан және сатқан кезде шарт қосудан тыйған деген хадис бар ғым. сол себептен ә, тек бір жаққа ғана пайда алып келетін бір шартты қосуға болмайды осы шарт сауданы бұзады осындай шартты қарамастан немесе тауардың бір сипатында кемшілік болып сауда келісімі жасалатын болса сауда келісімі жасалатын болса рүкіндер дұрыс болғандықтан бұл келісімшартты бар деп есептейміз бұл келісім шартты жасалған болып есептелеміз болды деп айтты ғалымдарымыз бұны яғни келісім шарт құрылды бірақ тауарда кемшілік бар яғни yani, сипатында кемшілік бар шариғаттың шарттарына сәйкес келмейді мысалы тауар мәшһүл белгісіз мысалы hmm. мысалы саған жылқы саттым дейді бірақ ол қандай жылқы жылқы екендігі мақұл белгілі бірақ семіз ба арық па ол ә... ақсақ емес па тай ма құнан ба мысалы белгісіз бұл белгісіздік екі жақты неге алып барады ертең конфликтке алып барады мысалы бұндай нәрселер сауда келісімін не фасит қылады осылай құрылған сауда келісімі фасит болып табылады батыл болып табылмайды сауда құрылған болып есептеледі фасит болып табылады фасит саудадан нәтиже туындайды егер сатып алушы тауарды сатушының рұқсатымен келісіммен алған болатын болса қабыт дейді бұны алған болатын болса бұл сауда жүзеге асқан болып саналады бірақ фасит болып жүзеге асқан болып саналады бұл нәтиже туғызады қандай нәтиже тауар сатып алушының меншігіне өтеді деген сөз hmm. фасит жағдайда фасит жағдайда тауар меншік ауыстырады батылда ешқандай меншік ауыстырмайды фаситті меншік ауыстырады hmm. бірақ меншік ауыстырған кезде бұл фаситтен құтылу үшін ғалымдарымыз былай дейді келіскен баға, бағаға емес Ө, сатып алушының меншігіне өтті ғой енді сатып алушы сатқан кісіге бір ақы төлеу керек қой келіскен бағаны төлемейді негізгі нарықтағы бағасы қанша болатын болса соны төлейді дейді кемшілігін алып тастайдыс осылайша кемшілігі жойылған болып міне <сес> фасид және батыл сөздердің осындай айырмашылықтары бар муамәлатта ал ғибадатта болатын болса екеуі де бір мағынаға келеді түсінікті ұстаз алла разы болсын ә, көрермендерімізге түсінікті болу үшін қорта айтып кетсек яғни ә, батл сөзбен бен фасид сөзі ғибадат мәселесінде талаптарға ә, сай орындалмаған кез келген амалға айтылады ал ә, муамалат мәселесінде ә, сауда саттық мәселесінде ә, бұны екіге бөліп қараймыз иә батыл болса яғни Ө, зат алмаспайды бір бірінің меншігіне өтпейді ешқандай Ө, нәтиже туғызбайды нәтиже туғызбайды себебі бұл негізінен дұрыс емес асылынан дұрыс емес ал фәсет болса ол бір нәтиже туғызады бір біріне зат алмас меншігіне өтеді тауар сатып алушы адамға сатып алушының ақшасы сатушыға деген секілді енді бұл біз жерде мынандай бір айырмашылыққа мән беру керек қабыләл қабыт бағл қабыт деген мәселе бар Қабыл әл қабыт болатын болса бұл фасид батыл үкімінде болады егер әлі ешқандай ә, тауар қолдарына. егер тауар сатып алушының ә, қолына өтпеген болатын болса онда бұл сауда батыл сауда үкімінде болады бұзу керек бұны бұл сауданы бұзу керек ешқандай нәтиже туғызбау керек Үм. ал егер сатып алушы тауарды қабыт қылып яғни қолына алып қойған болатын болса онда бұл меншік ауыстырады иә түсінікті алла разы болсын ендұстаз жаңа фих сөзінің анықтамасын айтып жатқан кезде жалпы дәлелдер ижмали ә, тафсили яғни жалпы жалқы болып екіге бөлінетіндігін айттыңыз соның мысалы жалпы дәлелдер ижмали дәлелдер жаңа құран сүннет ижма қияс сосын жаңа бізде ханафилердегі истихсан мәселесі жаңа мәликилерде ә, масалиал мурсала деп қалдыңыз ә, сол секілді тағы да ә, мынау әдет ғұрып Ө, мәселесі салт дәстүр да әдет ғұрып мәселесі бір фиқи үкімді бекітуге дәлел болып жарай ма және жараса егер оның қандай шарттары бар әрине әдет ғұрып фиқи үкімді бекіту үшін бір қайнар көз болып бір дәлел болып есептеледі ислам алғаш арабтарға түсті бұл белгілі хиджаздағы мекендейтін арабтарға түсті мекке мәдинадағы сол аймақтағы арабтарға түсті ол арабтардың белгілі бір салт дәстүрі бар еді ислам үкімдері келген кезде арабтардың кейбір салттарын сол күйі қалдырды ал дұрыс емес жақтарын дұрыстады мүлдем қайшы келген тұстарын оларды мәнсұқ қылды жойды зиһар мәселесі арабтарда бір ажырасудың ә, түрі ретінде әдет болып қалыптасқан еді ислам келді да бұл әдетті ә, дұрыстады және әйелдерге зиян беретін тұстарын алып тастады hmm. сонымен қатар мысалы мәһр деген мәселе мәһр үйленгенде арабтарда әдет ретінде қалыптасқан дүниеда бірақ ол уақытта мәһір әйелдің құны ретінде төленетін еді мәһрді әйелдің өзі алмайтын әйелдің мысалы әкесі алатын туған туыстары алатын әйел кісі мәрден ештеңке алмайтын еді ал ислам келді да мәрді ол әйелдің өзінің алатын ақысы ретінде бекітті мін осы сияқты көптеген арабтарда қалыптасқан әдеттерді ислам діні исламның шариғаттың үкімдеріне қайшы келмейтін тұстарын қалдырды да дұрыстайтын жерлері бар болатын олар оларды дұрыстады мүлдем сәйкес келмейтін жерлерін оларды жойды осыған қарап ғалымдарымыз айтады жалпы әдет ол ислам дінінің қайнар көздерінің бірі болып саналады бұған қатысты пайғамбарымыз салуы хадисі де бар Мә руаху хасанан, хасан. енді бұл хадистің дәрежесі қандай екендігін білмеймін бірақ бұны ә қабул деген мәселе бар ғой иә ғалымдарымыз жалпы ислам ғалымдары бұл хадисті дұрыс хадис ретінде қабыл еткен үммет үммет қабыл еткен хадис үммет қабыл еткен хадистің ә, зерттеудің қажеті жоқ сол себептен осы хадис бұл хадисті тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сөзі емес абдуллай масуд радила анхудың сөзі ретінде де қабылдайды сахабаның сөзі болған күнде де бұны үммет бұны дұрыс хадис деп дұрыс сөз деп мағынасы дұрыс сөз деп қабылдаған осы сахабаның сөзі бәлкім пайғамбарымыз саллалаху хадисі бұл әдет ғұрыптың шариғатта қайнар көз болатындығын дәлел болатындығының бір негізі болып саналады және мынандай бір қағидалар ережелер қалыптасқан әл адату мкаатн деген бұның мағынасы әдет бұл төреші әдет ғұрып төреші егер қандай да бір мәселеде талас тартыс болып жатқан болатын болса түсініспеушілік болып жатқан болатын болса оның шариғатқаға сай үкімін беру үшін әдетке жүгінеміз әдетті әдет ғұрыпты төреші қыламыз әдет ғұрыпта қандай шешім бар болатын болса сол шешімді беріледі енді әдет құрып деген кезде бұның дәлел болу үшін ғалымдарымыз әдет ғұрыпты екіге бөліп қарастырады біріншісі сахих әдет ғұрып екіншісі фасит әдет ғұрып дейді сахи әдет ғұрып деген ол шариғаттың үкімдеріне қарама қайшы келмейтін және шариғаттың бекіткен үкімдерін мәнсұқтамайтын әдет ғұрыптар мысалы шариғатта арақ ішу харам пайыз харам мысалы Мұндай нәрселер қандай да бір елде қандай да бір жерде мысалы, мысалы тойларда дейік бір жерде арақ әдет болып қалыптасқан болатын болса салт болып қалыптасқан болатын болса әдет ғұрып бар деп ә, құранның аятын біз жоққа шығармаймыз hmm. керісінше бұл әдет құрып, құранның ә, бекіткен исламның бекіткен өзгермейтін үкімдеріне қарама қайшы келгендіктен әдет алынбайды ол жерде құранның үкімімен амал етіледі өйткені мұндай әдетті фасид әдет ғұрып деп айтады енді әдет ғұрып сонымен қатар дәлел болу үшін ол көпшіліктің амал ететін немесе ә, көпшілік қауым қолданатын бір әдет ғұрып болып қалыптасқан болуы шарт Егер жеке адамдардың бір әдеті болатын болса жеке бір адамдардың ә, көпшілік тарапынан қолданбайтын әдет құрып болатын болса ол дәлел ретінде қабылданбайды себебі көпшілік ретінде немесе көпшілік адам тарапынан қабыл етілген көпшілік адамдар қолданатын әдет құрып, оны жоққа шығару көпшілікті қиындыққа түсіру болып саналады ал бірақ мынандай бір топтар болады саудагерлердің өздерінің арасында белгілі бір сөздерді белгілі бір амал әрекеттерді әдет ғұрып ретінде қалыптастырып алуы мысалы дейік ә, лимон деген сөз мысалы оны са ә, саудагерлер өздерінің арасында мысалы миллион деген сөзге қолданады ғой мысалы yeah. бұл әдет болып қалыптасқан әл орфул қаули деп атайды бұны егер кімде кім мысалы кім, сауда жасаған кезде мысалы миллион деген сөзді лимон деген сөзбен жасайтын болса келісімшартты онда лимон деген сөз миллион деген сөздің орнына не қылады қабылатылады қабылданады солай ә, мәміле жасалады сол сияқты ә, әдет ғұрыптардың ішінде мұндай ә, белгілі бір топтардың арасында қалыптасқан әдет құрыпта, сөздер болсын іс әрекеттер болсын бұлар да дәлел ретінде қабылады. өйткені ә, ам болсын хас болсын деп келеді қағидада ережеде егер әдет құрып ә, жалпы халықтың болатын болса да немесе саудагерлер сияқты белгілі бір топтың арасындағы қалыптасқан әдет ғұрып болса да ол дәлел ретінде қабыл етіледі имам ибн абидинің шарху де муфти деген кітабы бар сол кітапта әдет ғұрыптың дәлел ретінде қабылданатындығы жөнінде мынандай сөздерді айтады муфти кісі қази кісі өзі өмір сүріп жатқан қоғамның өзі өмір сүріп жатқан уақыт пен кеңістіктің әдет ғұрпын білуі тиіс және өзі өмір сүріп жатқан халықтың менталитетін білуі тиіс муфти және қази өзінің заманындағы уақыт және кеңістікте қалыптасқан әдет ғұрыпқа қарама қайшы фәтуа бере алмайды дейді тіпті ол фәтуа мысалы захир риуаяда келген фәтуа болса да дейді егер қайсы бір муфти қандай да бір қази әдет ғұрыпты ысырып қойып немесе өзінің заманындағы ғалымның өзінің заманындағы халықтың менталитетіне мән бермей тұр, тұрмыс салтына мән бермей Захир риуаядағы, фиқ кітаптарындағы бекітілген үкімдерге негізделіп фәтуа беретін болса онда көптеген адамдардың құқықтан құқ, өздерінің құқықтарынан ажырауына және сол адамдардың зиян шегуіне алып барады дейді бұған мынандай бір мысал келтіреді Фиқ кітаптарында мынандай бір үкім бекітілген қандай да бір ә, жердің егесі, сол жерден алған өнімнің салығын төлеуі тиіс қой харадж жердің салығын өнімнің салығын төлеуі тиіс егер жердің егесі сол жерге оның жағы ә, меншігіндегі жерден ә, қымбатырақ ә, бағасы жоғары тұратын бір өнім алуға жарайтын болса жері ол адам ол жерге бағасы қымбаттырақ емес бағасы арзанырақ бір өнім егетін болса онда ол кісіден хараж алынатын кезде сол жердіге не егуге болады қымбатырақ не егуге болады жоғары сорттағы бір өнімнің салығын алады, дейді. бұл алғашқы фих кітаптарында бекітілген бір үкім екен бірақ кейінгі ғалымдар келе келе заманның өзгеруіне байланысты халықтың өзгеруіне байланысты және зұлымдықтың жайылуына байланысты бұл фәтуамен амал етпейміз дейді өйткені қазіргі уақыттағы салық жинаушылар осы фәтуаны пайдаланып бір адамның мысалы жері ол жоғары өнім беретін бір жер болмаса да сенің жерің сенің жеріңнен мынандай мынадай өнім алуға болады сондықтан сен мына еккеніңнен емес мынау ә, жоғары бағада тұратын ә, өнімдерден сен қараж беруін керек деп ол кісіні ол кісіге зұлымдық жасауы мүмкін зұлымдыққа ә, алып баруы мүмкін осы фәтуа деп ғалымдардың ә, алғашқы ғалымдардың ә, бір ғұрыпқа сүйеніп берген фәтуаларын онымен амал етпей сол уақытта өзінің заманындағы ә, қалыптасқан әдет ғұрыпты халықтың тұрмыс салтын біліп және халықтардың менталитетін меңгеріп соған заманына сай фәтуа беруі тиіс дейді бұл уақытта да сол неге сүйенеді ғұрфқа сүйенеді және адамдардың тұрмыс салтына және менталитетіне сүйену керек сондықтан мұфти, немесе мужтахид ғалымның фәтуа беру үшін иштихад етудің фәтуа берудің шарттарының бірі құран кәрімді жақсы білу керек мысалы сүннетті жақсы білу керек усылфиты жақсы білу керек деген шарттар бар ғой сонымен қатар фәтуа беру үшін өзінің заманының ғұрпын біл, жақсы білу керек халықтың тұрмыс ә, салтын жақсы білу керек және халықтың менталитетін жақсы білу керек бұларды меңгермегенше фәтуа беруіне болмайды дейді ал фәтуа беретін болса жаңағындай қиындыққа немесе халықты халыққа зиян фәтуалар беруі әбде мүмкін делінеді ұстаз енді келесі сұрағымызға келетін болсақ жалпы қазір қоғамда білесіз мынандай сөз бар және бұл жаңадан шыққан сөз емес бұрыннан келе жатқан сөз оны кейбіреулер басқаша балап басқаша түсіндіріп жүр соны өзіңіз жақсылап түсіндіріп берсеңіз ақ қарасын яғни әрбір мұхаддис фақих бірақ әрбір фақих мұхаддис емес деген сөз осыны қалай түсінеміз насруддин ал деген кісінің мынандай бір сөзі бар деген сөзі бар бұның мағынасы фақи адам міндетті түрде хадисті білуі тиіс бірақ мұхадистің фиқты білуі міндетті емес деген сөз бар енді осы сөзге жақын бір сөз бұл яғни әрбір фақих мұхаддис емес әрбір мұхаддис фақих деген сөз енді бұл сөз тікелей мағынада айтылған болатын болса және бұны ғалымдардың сөзімен таразылап бағалайтын болсақ дұрыс емес екендігі анық болады себебі ғалымдарымыз мұхадис болу хадиспен шұғылдану ол жеткілікті болмайтындығын айтады тіпті хадис тек қана хадиспен тек қана хадисті білу және тек қана хадиспен шұғылдану ол адамды адастыратындығын да айтады мысалы муаққиин деген кітапта имам ахмад ибн хамбалдың мынандай бір сөзін келтіреді егер кімде кімнің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадистері сахабалардың және табиғиндардың әртүрлі ихтилаты фәтуалары жинақталған жазылған кітабы бар болатын болса ол адам сол хадистерге сахабалардың фәтуаларына негізделіп қалағанымен амал етуіне қалағанымен фәтуа беруіне болмайды дейді бұл дұрыс жол емес дейді дұрыс жол сол хадистердің ішіндегі қайсымен амал етіледі соны ілім иесінен сұрап білуі тиіс дейді сонда ғана ол дұрыс жолмен жүрген болып дейді бұны бұл сөзден түсінетініміз тек қана хадистерді жинақтау хадистерді білу ол адамды дұрыс жолға алып бармайтындығын ұғамыз имам маликтің шәкірті ибн уәһб ол кісі айтады егер кімде кімнің қандай да бір хадис білетін кісінің фақих иманы болмаса хадис оны адастырады дейді хадис білетін қандай да бір адамның егер фақиқ имамы фақих ұстазы болмайтын болса хадис оны адастырады дейді hmm. және ол сөзінің жалғасында айтады алла тағала малик және ләйспен бізді құтқармағанда біз адасып кететін едік дейді имам малик мына хадиспен амал етесің мына хадиспен амал етпейсің мына хадисті ал мына хадисті алма деп бізге үйрететін дейді имам малик болмағанда біз сол хадистерге ә, ғана жүгініп сол хадистермен ғана амал ететін болса онда адасар едін имам суютидің ал хауи деген кітабында мынандай бір сөз келеді бұрынғылардан қалған мынандай бір сөз бар дейді фақиқтық білігі жоқ хадисші дәрігерлік білігі жоқ дәрі сатушы кісі сияқты дейді фақиқтық білігі жоқ хадисші дәрігерлік білігі жоқ дәрі сатушы сияқты, дейді. дәрігерлік білігі жоқ дәрі сатушының қолында дәрі бар бірақ ол дәрінің қандай емге шипа болатынын білмейді сол сияқты хадисі жоқ хадис қоры жоқ фақих дәрігерлік білігі бар бірақ қолында дәрісі жоқ ә, дәрігер сияқты дейді бұл сөзден ұғатынымыз фақих адам фақих болу үшін хадисті білу керек хадистен жеткілікті мөлшерде қоры болуы тиіс білетін қоры болуы тиіс сол сияқты хадисші де хадисші де хадисті білу арқылы немесе хадистерді жинау арқылы хадистерді жаттау арқылы фақих немесе ә, шариғаттың үкімдерін білетін бір ғалым болып кете алмайды амаш деген ғалым бар ол кісі имам абу ханифамен отырған бір мәжілісінде имам абу ханифаға бірнеше сұрақ қояды сол кезде имам абу ханифа аматың қойған сұрақтарына іркілместен жауап береді мына сұрақтың жауабы мынандай мына сұрақтың жауабы мынандаймына сұрақтың мынау жауабы ындай деп барлық сұрақтарына іркілместен жауап береді сол кезде амаш айтады о абу ханифа сен бұл сұрақтардың жауабын қайдан біліп айтып атрсың сол кезде айтады сен алдын сіз алдын ибраһим нахаидан мынандай хадис риуат еткен жоқсыз ба шабидан мынандай хадис риуат еткен жоқсыз ба мен сол өзің риуат еткен өзіңіз риуат еткен хадистерге сүйене отырып деп хадистерді айтып сол хадистерден үкімдерді шығарып береді сол уақытта ама имам абу ханифаға таңқалып уа фақихтар сендер дәрігерсіңдер дейді ал біз хадисшілер дәрі сатушыларымыз дейді міне осы сөзден де түсінікті болғандай тек қана хадисті білу ол шариғатты түсінуге шариғаттың үкімдерін білуге жеткілікті бір құрал болып есептелмейді сонымен қатар хадисті меңгерумен қатар және сол хадистен үкім шығаратын немесе хадистен құраннан үкім шығаратын заңдылықтар бар сол заңдылықты білуі мысалы рай рай дегеніміз бұл хадистерден және құран құраннан және хадистерден және басқа да шариғаттың дәлелдерінен шариғаттың рухына сай шариғаттың мақсатына сай үкім шығара алу қабілеті рай дегеніміз міне осы адамда хадисшіде рай қабілеті болмайтын болса ол адам білген хадистерімен білген хадистерімен ғалымдық мәртебеге жете алмайды сондықтан да фақи адам кез келген фақи адам егер ол фақих болатын болса мысалы имам абу ханифа сияқты имам абу юсуф сияқты және имам шафи сияқты бұлардың барлығында жеткілікті мөлшерде қадис қоры бар үкім шығара алатындай өйткені сонша фиқ үкімдерін шығару үшін олардың бір нәрсеге сүйенулері керек ол сүйенген нәрселері құранмен пайғамбарымыз хадистері болған және бұл кісілерде бұл кісілерде хадисті білуімен қатар хадистерді білумен қатар сол хадистерден үкім шығара алатындай жеткілікті мөлшерде үкім шығару заңдылықтарын ә, меңгеріп және ә, сол заңдылықтарды қолдана алатындай қағида ережелер болған сонымен қатар алла тағаланың берген бұл кісілерге дарыны да болған сол себептен де тек қана хадисті білу хадисті жаттау адамды шариғат үкімдерін түсінетін шариғатты түсінетін деңгейге алып бармайды жеткізбейді алла разы болсын ұстаз енді ә, ұстаз сұхбатымыздың соңында өзіңіз мынау осы өзі фих іліміне қадам басып қызығушылық білдіріп жүрген талабаларға ә, ақыл кеңесіңізді айтып және қандай кітап ә, оқу керектігін айтып кетсеңіз мейлі қазақша болсын арабша болсын фиқ ілімі бұл ислам ілімдерінің ішіндегі шарапатты мәртебелі ілімдердің бірі болып табылады өйткені біз фиқты білу арқылы өзіміздің өмірімізді, өзімізді, өмірімізді тұрмыс жүрісімізді сөзімізді алланың разылығына сай болатындай етіп жүйелей аламыз өйткені фиқ ілімі біздің іс әрекеттерімізді реттейтін үкімдерге толы ал фиқты білмейтін фиқты меңгермеген кісі ол шариғаттың амалдарына немесе шариғаттың үкімдеріне қарама қайшы әрекеттерге қарама қайшы сөздерді айтуға баруы мүмкін сол себептен де фиқ ілімін білу фиқты меңгеру және бұны ықыласпен алла разылығы үшін үйрену бұл адамға ә, мұсылман үшін үлкен бір қару болып есептеледі мұсылман үшін үлкен бір қару болып есептеледі өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалың бір хадисі бар әшеду әлі мен әлфі деген сөз бар бір фақих кісі шайтанға мың ғибадат құлшылықпен айналысатын адамнан қарағанда ауыр соғады деген пайғамбарымыз саллаллах хиаламның хадисі бар осы хадисте айтылғандай фақих болудың жалпы фиқты меңгерудің ә, адам баласына қандай үлкен пайдасының бар екендігін және ә, шайтанға қарсы фиқ ілімін білудің қандай үлкен қалқан екендігін осы хадистен түсінеміз Үм. сондықтан да ә, фиқ ілімін меңгеремін дейтін оқимын ә, деген талабалар ә, бастауыш ретінде ә, мына кітаптарды қарауға болады фиқ іліміне кіріспе ретінде жазылған кітаптар бар абдул карим зайданың әл мад хал лидиросати шариат исламия деген кітабы бар сол кітапқа жүгінсе болады сонымен қатар мұстафа ахмад зарқаның әл фиқул ислами фи тәубил жадид деген кітабы бар сол кітапқа да қараса болады бұл ислам ілімдеріне ә, фиқ іліміне кіріс беретінде айтылған кітаптар сонымен қатар ә, ислам фиқының негіздері жазылған усул фиқ кітаптары бар бастауышы ретінде обайдулла асадидің әл мужаз фи с фиқ әл ханафи деген кітабы бар соған қарауға болады сонымен қатар усул фиқта жазылған зәкиюдин шағбаның усул фиқ деген кітабы бар оған да қараса болады ал егер тереңірек зерттеймін дейтін болса Абдул-Азиз әл бухаридің кәшфул асрар деген усул фи кітабы бар базауидің усулына жазған шарх кітабы бұл кітапты ғалымдар мақтайды ханафи Масхабын өте түсінікті жазған кітап усул кітабы деп есептейді сонымен қатар фих тарихы жазылған кітаптар бар фиқ тарихына қызығушылық танытқан шәкірттер мына кітаптарды оқыса болады мұхаммад худари бектің тариху тари ислами деген кітабы бар сонымен қатар бастауышы ретінде мысырлық ғалым мұхаммад али әссаис деген ғалымның тарихулфи ислами деген кітап бар соған да қараса болады Нәне осы кітаптарды қарауға ұсыныс беремін әрине басқа да кітаптар бар алла разы болсын ұстаз алтын уақытыңызды бөліп келіп ә, сұхбат бергеніңізге алла разы болсын құрметті көрермендер мінекей біздің ерғали ұстазымызбенен сұхбатымыз өз мәресіне жетті егер де сұхбат жатса біздің каналымызға тіркеліп лүпіл басып ағайын Ә, туыстарыңызбен жақын жарындарыңызбен бөлісіп қойсаңыздар болады